Достар, қалдарыңыз қалай деп Енді бастадым. әңгіме қызбай тұрып, бірінші бүгін студиямызға қонақ болып келіп отырған Аружанды таныстырғым келеді. Аружан менің құрбым. Ханян университетінде магистратураны тамамдаған болатын. Қазір Кореяда жұмыс істейді. Сен Ханянда маркетинг мамандығында оқыдың Иә. дедің ғой, иә? Бәріне сәлем. Мен Ханянда маркетинг мамандығында 2 жыл магистратураны бітірген болатын алдыңғы жылы. Одан кейін бітіргеннен кейін бірден аудармашы ретінде жұмысқа кіріп кеттім. Жаңа саламда, яғни маркетинг саласында әлі жұмыс бастамағанмын. Бірақ сенің бірінші білімің өзің Иә, негізі аудармашы. бакалавриатта негізі аудармашылық болған. Бакалавриатта мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде 4 жыл оқыған болатынмын Алматыда. Алматыда. Өзің Семейдің тумасысың, иә? Иә, семейдің. Руын Найман. Найман. Наймандар қол көтерейін. Солай, жалпы келген көп рахмет. Шақырғанына рахмет. Сол мен негізі бастаймын сені шақырамын деп жүрдім да, бірақ мүлдем уақыт келген жоқ, және оған қоса сен жұмыстасың, уақыт табу өте қиын да, сол себепті тек әбден каникул басталған кезде ғана саған жаздым да, кездесейік, сөйлесейік, талқылайық деп. Иә, жаңа біз айтып жатқан нәрсе туризмге қатысты. Иә, менің ойымша мысалы халық соған дайын ба дегенде ой келеді да. Мүмкін дайын болу үшін де бірден бастап кету керек шығар да, соны білу үшін. Өйткені бізде айтады ғой, мәдениет негізі әжетханадан басталады деп, иә. Бізде жолдың бойында мысалы ондай нәрселер жоқ, әлі жабдықталмаған. Жолдың өзі мысалы қатты күшті дамыған деп айта алмаймыз ғой. Мысалы Семейдің өзіне жол онша емес деп көп естимін да. Иә, Өйткені жол онша емес. иә, өйткені біздің достарымыз мысалы олимпиадаға барып жүрді университет кезінде, сол кездің өзінде сондай әңгімелерді көп еститінбіз да. Бірақ мысалы шығыстың табиғаты сондай сұлу екенін бәріміз мысалы инстаграмнан, тиктоктан бәрінен білеміз да. Соған біз әлі дайынбыз ба деген ой келеді да. Әлемнің әнін айтып жіберейік па, біз дайынбыз ба? Туризм жағынан өзгерістер бізде тым баяуда негізі. Себебі мен өзім аудармашы болып жұмыс істедім. 3-ші курстан бастап волонтерлық жерде барлық Кореядан келетін кәрістердің барлығы. Сол кезде міндетті түрде Шымбұлаққа баратынбыз, Медеуге баратынбыз. Негізі шынымды айтсам, мен өзі сондай бір туристік жерлерді осы кәрістердің арқасында көрген болатынмын да. Солармен баратынбыз. Ол 2017-18 жылдары ғой. Сол жылдары мысалы салыстырған кезде ешқандай әжетхана ондайлар болмайтын да. Мысалы Шарында әжетхана болмайтын, Қайынды барлық жерде әжетханалар болмайтын. Одан кейін 2021 жылдары да бардым. Ол кезде де кәрістермен бардым. Ол кезде де әжетхана пайда болған, бірақ та оның күйі қатты емес енді. Оған қоса ақылы ғой бізде әжетхана. Кореядан кейін бір ақылы әжетхана деген ойға қонымсыз да негізі. Сондайларды көресің да, кішкене жүрегің ауырады әрине. Бірақ та соңғы жылы вот 2023-те барған кезде Шарында, мысалы Шарында, Қайындыда қазір білуімше Тары пайда болды деген, Тары сияқты кафелер пайда болған, әдемі, және туристер де көбейе бастады деген сияқты. Бірақ та тым баяу. Біздің салыстырғанда, біздің бар байлығымызбен, қолымыздағы ресурстармен салыстырған кезде тым баяу дамып жатыр деп айта аламын туризм саласы. Негізі өзім туризм саласына қатты қызығамын да, өйткені көп жерлер бар деген сияқты. Көрсететін, өзіміз көру керек, елдер көру керек, көп жер бар, жеріміз де үлкен деген сияқты. Алайда осындай баяу дамудың кесірінен бізде өкінішке қарай жағдай қатты емес деп айтсақ та болады. Сол себепті негізі туризмді Корея сияқты дамыту керек деп ойлаймын да. Олар мысалы кішкентай жер болса да, мен осы 2 жылдың ішінде магистратура бойынша 2 жылдың ішінде көп қаласына бардым да. Мысалы Қазақстанда мен әлі батысқа барып көрмедім деген сияқты. Жарайды, бір жағынан бұйырса барам. Бір жағынан жер үлкендігіне байланысты болғанмен де Кореяда андай бағдарламалар көп та. Бағасы арзан, бірақ та кішкентай қалаларды көрсетеді. Әр кішкентай қаланың өзінің фестивальдары болады жыл сайын, күзде, көктемде, жазда деген сияқты. Сол қалаға тән фестивальдар болады деген сияқты. Және мен байқағаным, Кореяда әр қала, кішкентай болсын, үлкен қала болсын, бәрібір өзінің әкімшіліктері әр салада жақсы жұмыс атқарады. Мәдениет саласы болсын, туризм саласы болсын, өзі әкімшіліктердің барлығы жақсы жұмыс атқарады. Сайттарынан кірсең әртүрлі фестивальдар болады, ақпараттар болады. Ал бізде өкінішке қарай тек қана үлкен қалаларда, мысалы Алматы, Астанада фестивальдар болып отырады, және туризм саласын дамытып жатыр деген сияқты. Бірақ та басқа қалалар өкінішке қарай елеусіз қалып жатады. Негізі соңғы уақыттары, мысалы соңғы жылдары
Ақтауда фестивальдар өте бастады. Сосын Қостанайда мына Brave Talents деген компания бар ғой, кімдердің, Алмаз Жалидің. Аха. Солар Қостанайда Қостанай фест па сондай ұйымдастырады. Солай өткізеді. Негізі ең жақсы нәрсе менің ойымша, мысалы Алматы мен Астана онсыз да өнер ордасы болып қала береді, өйткені олар орталық қалалар, иә. Ал басқа шет жерде қалалар олар ұмыт қала береді да. Мысалы оларда тіпті концерт өткізуге де мүмкіндіктер болмауы мүмкін, өйткені ондай мысалы ғимараттар салынбауы мүмкін, ғимараттардың жағдайы онша болмауы мүмкін да, сондай концерттерді, шараларды ұйымдастыру үшін. Сол себепті фесттарды жасап көрген де дұрыс шығар, халық үйрене бастау керек қой. Сондай негізі үлкен шаралар бәрібір тәрбиелейді да халықты. Мысалы халық оны көрмеуі де мүмкін, білмеуі де мүмкін, және өздерін қалай ұстау керегін де түсінбеуі мүмкін. Сол себепті сондай үлкен шараларды өткізіп көрерменді де үйретеміз, және табыс та келеді, туристер де келеді. Қызық деп ойлаймын. Мысалы Кореяда бір жүйеге түсіп алғанда сол жүйемен келе жатыр. Сол жүйе жұмыс істеп тұр да. Мысалы маған сол ұнайды. Шағын қалалардың енді жағдайы ондай күшті емес екенін білеміз ғой бәріміз. Өйткені сырттан қарасаң тек Алматы, Астана, сосын Шымкент өзінің күнін көріп жүрген сияқты болып көрінеді турист. Мен Шымкент ол өзі жеке Иә. әйтеуір өзінің Сосын күнін көріп жүр. соңғы қай жылы осы 1-2 жыл болған сияқты, иә, Қытаймен арамызда бізде визасыз режим орнады ғой. Сол менің құрбым былтыр жазда Алматыға барып келді, қытайлық құрбым. Маған жазда Торғын, мен бара жатырмын, маған көмектесші. Мен айтамын ғой, әрине сөз жоқ көмектесемін, мен саған гид та тауып беремін. Өйткені досым бар, гид болып жұмыс істейтін, ағылшынша білетін. Сосын соны тауып беремін, мен саған бүкіл маршруттарды көрсетіп беремін, көмектесемін, сұрақтарың болса айт деп, сөйтіп мен көмектескім келді. Өйткені бір нәрсеге ұрынып қалғанын қаламадым да, ол отбасымен бара жатыр екен, бір жақсы. Сосын бір уақытта хабар келді, Торғын, мен қытайлық жігітті таптым, Қазақстанда гид болып жұмыс істейтін дейді ғой. Сосын айтамын, вау, қытайлықтар кәдімгідей барлық жерде және тырмысып еңбек етіп бір нәрсе істеп жүрді, соған кәдімгідей риза болып қалдым. Қытай демекші, осы жылы енді біз елде болмағандықтан қатты жаңалықтарды білмей қалуымыз мүмкін ғой, кейбір жаңалықтар. Контексттен тыс. Иә, осы жылы барғанда қытайлық жазулар көп. Кәдімгідей қонақ үйлерде қытайлық жазулар, және де Қытай номеріндегі машиналар көп. Иә, Қытаймен бизнес жақсы жүріп жатыр қазір. Бұл нәрсе қаншалықты дұрыс емес екенін бағалай алмадым, себебі мен ол жерде тұрып жатпағандықтан қазір Қазақстанда. Бірақ та енді мен таныстарым, жақындарым оған қатты мәз емес та негізі. Өйткені бірақ саясатқа кетіп қаламыз, жарайды айтпай қояйын. Ну, осындай ерекшелік болды. Соған өзім таң қалдым, сол есіме түсіп кетті да. Қытайлық жазулар бәрін көргенде. Иә, клиентке негізделген бизнес деп айтуға болатын секілді. Оны өйткені Қытаймен арада визасыз режим басталғаннан кейін, әрине қытайлық туристер келеді, және ол туристер қалталы туристер, ақшасы бар, және сондай жерлерді көргісі келеді, білгісі келеді. Бірақ та иә, шынымен рас, себебі біз шекаралас еліміз ғой енді Қытаймен. Былай қарап тұрсақ, мысалы Қытай тілінде жазулар болуы түк етпейтін сияқты, себебі мысалы Кореяда да 3 тілде ғой, 4 тілде. Ағылшын да бар, жапон тілде бар, Қытай тілінде бар. Солай мысалы негізі туристардың көбі Қытайдан ғой. Кореяда алатын болсақ, себебі олардың қытайлық туристердің маңызы коронадан кейін әсіресе Корея үшін кәдімгідей сезіліп қалды да. Мьондонда мысалы 2020-да, 2019-да қаптап жүретін турист, 2022-23 Мьондон деген кәдімгідей ешкім адам жоқ та, пустовать етіп қалды дейді ғой. Ал осы жылы 2024-тен бастап қана кішкене қайтадан өз қалпына келе бастады дегендей. Сол себепті былай қарап тұрсаң, әрине позитивті де ойлау керек та. Маған ұнаған нәрсесі, мысалы Қытайлық бизнес өкілдері Қазақстанға келер алды. Мысалы Мише деген қазір Starbucks'тан да сауда айналымы жағынан бірінші алғы шепке шығып кеткен дүкен деп айтуға болады, мысалы франшиза деп айтуға болады. Мишенің өзінің тағы бір филиалы ол Астанада ашылды, бірақ оның аты басқаша. Сосын Мишенің өзі Алматыда ашылмақ екен. Және жарнамаларын көрген кезде Мишенің басты логотипі, маскоты қазақша сөйлеп тұр. Сәлеметсіздер ме? Менің атым осындай Мише. Мише осындай осындай бабл ти сататын дүкен маскотымын деп осылай кәдімгідей жарнама жасап тұр да. Сол жерде бізде мысалы Ресейден келетін және басқа елдерден келетін
бизнес өкілдері олар не істейді? Олар бизнестерін орысша жүргізуге тырысады да көп жағдайда. Ал мына жерде қытайлық брендтің істеп тұрған тактикасы өте күшті деп ойлаймын, өйткені ол бірден қазақша бастап тұр. Иә, қазір өте жақсы тактиканың бірі сияқты бізде, әсіресе Қазақстанда барлығын қазақ тілінде жүргізу, қазақ тілінде бастау деген сияқты. Себебі тіпті басқа шетелдік инвесторлар осындай бизнес өкілдерін санамағанда да өзіміздікілер басқа тілде өздерінің бизнес ашып алып отырады ғой. Мысалы, мәзірлердің өзінде қазақша мәзір жоқ деген сияқты. Ал осылай қытайлық сияқты бизнес өкілдері келіп осындай тактика қолданса, әрине ол қуантарлық жағдай сияқты. Мен де қуанып қалдым кәдімгідей. Оған қоса, мысалы, мына нәрсені біз ұмытуымыз керек. Қазақ тілді адамдар, қазақ тілінде сөйлейтін адамдар, олар ақшасы жоқ адамдар деген ұғымды алып тастау керек. Өйткені қазір бізде медиада, әсіресе кинода комедиялар шығып жатыр ғой түрлі. Иә. Шыға берсін, окей. Бірақ сол жерде қазақтарды, әсіресе қазақ тілді қазақтарды, ауылдан шыққан қазақтарды кемсіту, сосын бір сатира сияқты әзілдеу, сондай нәрселер өте көп та. Мысалы, ол қазақтың образы қандай? Ол білімді емес, ол орысша дұрыс сөйлей алмайды, ағылшын тілін білмейді, оқымаған, сауатсыз, әрі оның ақшасы жоқ деген сондай бір түсінікті көрсетеді да. Сол нәрсе маған ұнамайды мысалы. Шынымен де сондай түсінікпен көрсететін фильмдер, комедиялар әртүрлі көп қой. Негізі осы тақырыпқа келгенде мені ойландыратын нәрсе, мысалы, тіпті бұрында 2 жыл бойы курстар болды ғой. Мысалы, блогерлар курс сатып жатты ғой. Ана блогерлардың аудиториясы да қазақтар. Көретін адамдар да қазақтар, ана курсты да сатып алатын адамдар қазақтар, бірақ та курстары орысша деген сияқты ғой. Вау, бұл не деген бұрылыс дейсің. Сонан кейін ойлайтынмын да, неге мысалы қалталы емес деген келіспеймін да. Мысалы, Иә. бізде 20 миллионның жартысынан көбі қазақпыз ғой. Жаңағы жұмыс істейтіндер де, мысалы, білімді қазақтар жұмыс істеп жатыр дейік, бірақ та олар орысша сөйлейді, бірақ та олардың көбі еркінен тыс. Негізі осы туралы айтып кетсем, аудармашы ретінде өзімнің тәжірибем туралы, себебі осы қазақ орыс тіліне қатысты жүрек ауыртатын нәрсе бар менде. Негізі мен сол аудармашылықты 3-4 курстан бастап жаңағы айтып кеткендей жұмыс ретінде істеп бастадым. Алайда оған дейін бізде университетте аудармашылық сабақтар болатын ғой аудармаға қатысты. Сол кезде бізге айтатын орыс тіліне аударыңдар деп. Жаттығудың өзін университетте орыс тіліне аударыңдар дейтін. Ол қатан түрде болмаса да өздеріне болашақта керек болады. Сендер жұмысқа тұрғанда басқа да орыс тіліне аударасыңдар деп айтатын. Мен негізі өзім орыс тілді адам емеспін. Отбасым, достарым барлығы қазақ тілде сөйлейді дегендей. Мен мысалы Ресейден келгенде орысша сөйлесе аламын, ондайда менде ешқандай мәселе жоқ. Соның өзінде де мысалы қазақпен қазақша сөйлескен өзіме ұнайды. Және осындай мысалы бірінші жұмыс Hyundai'да болған, менде Hyundai Трансказақстанда болған. Және де екінші жұмысымда косметикалық компания сияқты болды. Сол кезде де көріп тұрмын да, ол кезде мысалы семинар сондай сияқты аударма жасау керек кездер болатын. Сол кезде көріп тұратын да, тыңдап отырған адамдар қазақтар. Енді түрлерінен көрініп тұр да қазақтар екені. Бір-бірімен қазақша сөйлеп жатыр. Ал обучение кезінде, семинар кезінде маған орысшаға аудар дейді. Содан кейін ұқпайтын да, неге мен орысшаға аударуым керек деген сияқты. Ладно дедім, бір күні сұрап көрдім. Отырған адамдар қазақтар неге мен қазақша аудармаймын деп өзімнің кәріс бастығымнан сұрадым. Ол тұрды да, жоқ, орысшаға аудар деді. Мен айтдым, енді отырған адамдар қазақ болған соң қазақша дұрысырақ деп ойлаймын деген сияқты. Жоқ, онда өздерінен сұрап көрейік деді. Содан кейін өздерінен сұрады. Қазақтардың бәрі айтты, иә, әрине қазақшаға аудара беріңіз деген сияқты. Солай өзім бір батыл қадам жасадым. Негізі көбінесе орысшаға аударуға тура келді деген сияқты. Ол мен еркімнен тыс. Мысалы, мен өзім ана тілін тұрған кезде және қазаққа аударып тұрған кезде қазақшаға аударғым келеді да, басқа тілде емес. Сол осындай жағдайлар негізі көп болды. Осы нәрсе есіме түсіп кетті да, қазақ орыс тіліне келген кезде. Яғни мен айтқым келген нәрсе, білімді бізде қазақтар ол сөзсіз көп, бірақ та мысалы
бір қазақтар білімді қазақтар орысша сөйлеп жүрсе олардың барлығы өз еркімен емес деген сияқты бар ғой. Мүмкін сол себепті біз еркімізден тыс орысша сөйлейтіндіктен жұмыс барысында мансап барысында сол себепті андай ақылдылардың бәрі орысша сөйлейді деп көрінетін шығар. Сол себепті сондай бір ой қалыптасатын шығар деген сияқты ой келді да маған. Ішкі конфликт бар менде орыс тілімен. Ой, мен үшін орыс тілі прям бар. Өйткені біз айтып жатырмыз ғой жаңа, мысалы ресейден келген орыс достарымызбен және басқа этникалық топта бірақ ресейде тұратын ресей азаматтарымен сөйлескен кезде мен орыс тілінде еркін сөйлей беремін, бірақ қазақтарға келген кезде, қазақтарды көрген кезде олармен мен олай орысша сөйлесе алмаймын, өйткені мен миым қабылдай алмайды. Неге? Өйткені мен миымда мынандай нәрсе бар. Қазақпен қазақша сөйлесесің, өйткені қазақ тілі ол қазақтарды байланыстыратын, қазақтардың арасында сол түсінісетін құрал есебінде да. Ал орыстармен сөйлескен кезде олармен орысша сөйлесемін, өйткені байланыстыратын құрал ол орыс тілі болып тұр да, немесе ағылшын тілі, немесе корей тілі, Кореяда жүргендіктен. Сондай ой бар да. Сол үшін кішкене қазақтарға келгенде бұл кейс өте қиындау. Сондай ситуациялар болады. Кейде тіпті ойлаймын, орысша сөйлей алмай қалатын сияқты болып тұрамын. Қазақтар андай сынап тұратын сияқты, сондай ой келеді. Андай қатені іздегісі келіп, тырнақ астынан кір іздеп, сондай болады да. Өйткені білмеймін не екенін, қайдан пайда болған ой екенін білмеймін, бірақ сондай ой бар. Жарайды. Бірақ орыс достарымызбен, мысалы қалмақ құрбыларым бар, көріскен кезде олармен еркін сөйлеймін. Негізі осы сенімен келісемін, менде де конфликт бар, бірақ та конфликт ол саналы түрде осы Кореяға көшкелі бері шыққан сияқты. Қазақ тілінің маңызын одан әрі түсінген сияқтымын. Негізі қазақ тілі ретінде, қазақ тілді адам ретінде менің құқығым қаншалықты тапталып жатқанын негізі мен осылай аудармашы болғаннан бастап түсінген болатынмын. Саналы түрде 100% оны қабылдадым осы Кореяға келіп дегендей ғой. Мысалы менде де сен айтқан сияқты мектептен бері ол орыс тілімен травма мектептен бері және де сол кезде де мен байқайтынмын, қазақтардың арасында әсіресе орысша сөйлей алмайтын деген сияқты. Ал орыстармен жүрсең орысша сөйлей бересің, ол сен мүлдем қарамайды. Дәл біз сияқты мысалы біреу бізге қазақ тілінде тырысып тұрса біз оны мазақтап олай істемейміз ғой деген сияқты, сынамаймыз. Ал мектепте менде орыс тіл мұғалімімен де сондайлар травма кәдімгідей берді, және де біз мектебіміз 50-50 болды, яғни орыс тілі сыныптарда болды және қазақ тілді сыныптарда болды. Сол кезде мен қарайтыным 7-8 сынып біз Достоевский солардың шығармаларын оқимыз, иә. Одан кейін соны дұрыс айта алмасаң да саған жаман баға қояды деген сияқты, иә. Мысалы саған маған бізге деген талап қатал болатын. Сонда орыс тілді сыныптарға қараймын, олар бір 4 шумақ бір тақпақты жаттай алмай жүр да. Жай бір Абайдың тақпақтары болса бір сәр жай тақпақтары. Сол кезде ойладым да, мысалы ана бала да менімен сияқты 5-пен оқитын бала, мен де 5-пен оқитын бала. Бірақ та мен мысалы орыс тілі үшін әрдайым конфликтқа түсіп қалатынмын да. Жеткілікті білмейсің деген сияқты орыс тілін. Сол оймен өмір сүріп келдім мен 11-ші сынып бітірген кейін. Мен жеткілікті білмейді екенмін. Университетке де барып тағы орыс тілі. 2 жыл кәсіби орыс тілін үйрендім да. Мен мектептен құтыламын ба деп ойлағам, жоқ, әлі құтылмадық. Одан кейін университетке де барған кезде түсіндім, мектептегі маған деген мұғалімдер дұрыс жасамаған деген сияқты. Яғни маған орыс тілін білу міндетті емес. Яғни ана тілім сияқты білу міндетті емес та. Өзім комфортно олармен сөйлесе алатындай білсем жеткілікті. Ақпарат ала алсам жеткілікті. Яғни басқа корей тілі қалай маған құрал болып келеді, сол сияқты деген сияқты. Және жаңағы айтқан сияқты, иә мен орыстармен орысша сөйлесе аламын, мысалы кәрістермен кәрісше сөйлесе аламын деген сияқты. Ол олардың призмасы арқылы қарауды үйретеді да. Мысалы кәрістермен сөйлескенде корей тілін жетіп біліп қана оларды түсіне аласың да, көп нәрселерін. Оған дейін білмей жүрсең оларды бастапқы деңгейлерде сен оларды неге олай істеп тұр деген түсіне алмайсың деген сияқты. Сол себепті де мысалы Қазақстанда да қазақ тілін білмесең, сен қазақтар неге олай істеп жатқанын түсіне алмайсың деген сияқты. Олардың ішкі дүниесін түсіне алмайсың деген сияқты. Ал бізде өкініштісі қазақтар бір-бірін түсіне алмайды ғой, сол себепті. Иә, өйткені әркім өзінің баблында өмір сүреді. Иә. Сол баблда өмір сүргендіктен басқа ортаның, басқа топтардың
проблемаларын немесе оларға проблема болуы мүмкін нәрселерді көрмейді. Өйткені олардың әлемінде ондай нәрсе мәселе емес, ол иә мәселе тудырмайды. Иә. Мысалы, есіңде ме, Замандасқа Дастан Аққожа мен Камила Смағұлова келеді, қазақ тілді топтың мүддесін қорғаған сияқты түсіндіреді орыс иә тілділерге. Бірақ сол кезде көп адамдар Дастанға бұл нәрсе мәселе емес қой, проблема емес қой, неге бүйтіп айтып отыр деп мысалы түсінбейді орыс тілді, мысалы өзге тілді деп айтайықшы. Өйткені сол ситуация болған кезде де түсіндім, бізге диалог керек, бірақ ол диалогты құру үшін де бізге көп уақыт қажет ететін сияқты. Себебі қазір мысалы қыздармен жиналған кезде де біз әңгіме айтамыз, бұны біз талқылаймыз міндетті түрде. Өйткені жиналған сайын міндетті түрде қазақ тіліне келіп тірелмей кетпейді біздің иә жиындарымыз. Онысы мүмкін емес. Және менің жүрегім қатты ауырады қазақ тіліне дегенде. Көп қыздар айтады ғой, мысалы, ой, Торғын, біз сені қазақ тілімен байланыстырамыз дейді да. Мен айтамын ғой, мен тек қана қазақ тілімен ғана шектелмеймін да, мысалы. иә Менің әлемім тек қана қазақ тілімен байланысты емес. Бірақ амал жоқ соны істеп жүрміз да, өйткені басқа кім істейді деген сияқты сондай ой келеді да. Істеп жүргенде енді не істейміз? Айналамыздағы адамдарға түсіндіреміз. Мен мысалы орыс тілді достарымды ешқашан кемсіткен емеспін, кемсітпеймін де. Өйткені екі топтардың арасында бізге диалог керек. Диалогты қалай жасаймыз, қалай біз өзіміздің тілімізге, мәдениетімізге қалай қызықтыра аламыз? Біз әрине жұмсақ күшті қолдануымыз керек. Бірақ мемлекеттік деңгейде ол кішкене енді қаталырақ болу керек деген ойдамын. Өйткені құжат барысы ол енді өте салмақты нәрселер болғандықтан ол жерде енді әңгіме басқа. Бірақ енді халық өз арасында жұмсақ болуға тырысу керек. Бірақ біздің жұмсақтықты өтінемін, өзге тілді адамдар олар жұмсақтықты біздің әлсіздік ретінде қарамаңыздар. Өйткені мен сияқты қазақ тілділер кемпейілді болғандықтан ғана солай біз жасап отырмыз. Бірақ ол нәрсе бізді таптап немесе бізді төмендетуге болады дегенді білдірмейді. Және бізді оңайлықпен осылай тілді біздің байқаған кезде, мысалы, байқадың ба, орыс тілді қазақтар айтқан кезде, вау, мен бала кезімде балабақшада осындай ситуациялар болды, мектепте осындай ситуациялар болды деген деңгейде қалады да, немесе бытовой дейді ғой, сондай бір деңгейде қалады әңгімелері, травмалары. Мен оны құнсыздандырамын ешқалай, бірақ қазақ тілділердің травмаларын айтқан кезде олар кәдімгідей жұмысқа кіре алмайтындығын айтады. Яғни әлеуметтік деңгейде олардың құқықтары қатты шектеліп жатқанын көрсетеді да бұл нәрсе. Ал мына жерде мысалы адамдардың арасындағы бір конфликттер болуы мүмкін, бірақ қазақ тілділердің травмасы неге мысалы өте маңызды және оны неге біз айтуымыз керек? Өйткені адам құқығы кәдімгідей әлеуметтік, экономикалық деңгейде шектеліп жатыр. Бұл дұрыс емес. Бұл дұрыс емес. Сол себепті де біз осыны көп айтамыз және көп талқылаймыз. Онысы мүмкін емес. Мысалы, мен қатты оталып айтып жатқан жоқпын, бірақ расымен де бұл нәрсе жиылып келе жатқан бір травмалардың бірі. Ол ертең айтылмаса, талқыланбаса, біз оны өзара диалог болып сөйлеспесек, ол ертең жарылады да, ол үлкен проблема тудыруы мүмкін. Ол кезде оның басын қайтару қиын болады. Сол себепті қазір біз диалогқа баруымыз керек, сөйлесуіміз керек. Орыс тілді қазақтарымыз сөйлесіп, қазақша үйренгісі келсе қолдаймыз, көмектесуіміз керек, кемпейілді боламыз. Бірақ орыс тілді, өзге тілді мысалы адамдар, олар да түсіністік танытып, олар да өз тарапынан кемпейілді болу керек. Өйткені біздің травмаларымыз өте терең, және оны айтпасақ, рефлексия жасамасақ, ешқашан бұл өзгермейді. Бірақ өзгеріс бір сәтте болмайды. Соны ұмытпайық. Өйткені оған бізге үлкен уақыт керек, үлкен күш керек, үлкен энергия керек. Және қолдау да керек. Қолдау екі тарапты болу керек. Бұл тақырыпты айта берсек бола ма? Мен де осы тақырыпқа келгенде отала беремін. Қазақ тілі туралы айтып отырмайық дегенім ғой. Егер айту керек болса, айтамын. Өйткені көп айту керек. Айтуымыз керек нәрсе, иә. Шынымен де, мысалы, ортаға келген кезде де, мысалы, мен Кореяға келген кезде көп айтады, ой, Торғын, сен келгеннен кейін біраз адам қазақша сөйлей бастады дейді. Көп рахмет, бірақ мен ондай жауапкершілікті алып жүрмеймін, кешіріңдер. Солай. Бірақ расымен де, мысалы, ассоциацияға келдік, біраз шаралар ұйымдастырдық, және оған тек менің септігім тиген жоқ. Қазақстандағы жағдай, әлемде болып жатқан жағдайлардың бәрі әсер етіп, солай бір арнаға түскен сияқты. Дұрыс айтасың. Қазір барлық жақтан негізі қазақ тілі деп маңызын көтеріп жатыр ғой. Қуантарлық жағдай мен үшін. Біздің
өз құқығымызды өзіміз қорғап жатқанымыз да қуантарлық жағдайда мен үшін. Трец те біздікі қазір. ойбай иә, трэпті қарасаң бәрібір өміріне шағым жасап жатқан адамдар. Трецті барлық қазақ тілінде ғой, андай қазақ тілін қолдай, қазақ тілі немесе келіндер туралы әңгіме Ойбай, екен біреуі иә. ғана ғой. Маған бірақ та ұнайды қазақ тілі деген сияқты. Бірақ та осы нәрсені ғана айтып кетейін, ұзап кетпеу үшін, одан кейін басқа тақырыпқа көшсек болатын сияқты. Трецте бір нәрсені оқып қалдым. Қазақ тілінде ақпараттар жоқ, сол себепті басқа тілде оқи берейік деген сияқты, немесе қазақ тіліндегі ақпараттардың сапасы онша емес деген сияқты бір ғой. Әртүрлі нәрселер көп та. Бірақ та біріншіден бәрі уақытымен, мысалы 2015-те 91 шықты. Сол кезде мен 2015 бірінші күннен бастап олардың тыңдарманымда. Сол кезде ең алғаш өзім жастағылардың қазақ тіліне деген қызығушылықты сол кезде көрдім да. Мейнстрим дейді ғой, сондай болып кетті, барлық қазақша жазып деген сияқты. Өйткені шынымды айтсам, мен өзімде де болды. Менде кішкене әлімге үйден бар. Ол қазір айтсам сен мені өлтіріп тастама дейсің, бірақ та андай болады ғой, ол іштегі сол конфликттің бір осы мәселенің нәтижесі ол қандай, неге бізге қазақ тілі маңызды деген нәрсесі ғой. Мысалы мен де кейде мысалы комментарий, пікірлер немесе бір сөйлемдер жазайын деп ойлаймын ғой, қазақша жазсам круто естілмейтін сияқты көрінеді. Иә, ол жай ғана Да, комплекс. вот комплекс қой, сол салдары. Осы неге бәрі просто осы қазақ тілінің мәселесін түсіреді ғой, бірақ та іште саналы түрде осындай бізде комплекстарымыз бар деген сияқты. Орыс тілі жазсам бір крутая сияқты көрінесің да. Ой, ондай менде де болған. Соның алдында стористарын орысша жүргізген. сол ғой, менде де орысша жүргізгенмін. Сол кезде вот 2015-те 91 шыққанда көбі қазақша жаза бастады. Бірақ та сол кезде де тыңдармандар емес, хейтерлар не деп айтып жатыр мыналар өлеңдерінде деп айтқан, әндеріне не айтып жатыр, не сөз, не анау деген сияқты айтқан. Неге? Өйткені олар жылдар бойы басқа тілде әндер естіп үйреніп қалған. Ал сен құлағын немесе көзін ол тілге үйренбесе, бастапқы кезде саған қиын болады оны қабылдау. Бұл мен аудармашы ретінде айтуым да. Себебі кез келген тіл сен ұзақ уақыт қолданбасаң, немесе естіп көрмесең, саған жат көрінуі мүмкін. Сол сияқты қазір барлығы ой қазақ тілінде ақпарат аз, немесе түсініксіз, сапалы емес, немесе андай құжаттардың тілі түсініксіз, мысалы Еговқа немесе Каспийда барлығы қазақ тілінде таңдаңдар деп айтып жатады, бірақ елдердің көп айтады ой түсініксіз деп. Түсініксіз өйткені біз бұған дейін қолданбадық оны. Қазірден бастап бәрі қолданған болса, жаңағы қазір қалай бәрі 91 Садрадин бәрі қазақ тілінде өлең тыңдап кетті. Дәл солай ақпаратты да бүкіл ақпараттық арнамызды, ортамызды да қазақ тілінде жасасақ, сол кезде ақырындап бәріміз үйреніп кетеміз да. Көзді үйрете беру керек. Иә, көзде, құлақты үйрену керек. Дубляж бар, мысалы қандай күшті да дубляждар. Мен бардым, Аватарға бардым, барынша қолдауға тырыстым. Кім білет, кім білмейді, мен бірінші курстың соңынан бастап мен аудармашылық топта жұмыс істедім, фансап группта әлі күнге дейін анда-санда аударып тұрамын. Аватар шықты, соны аударғанбыз. Сериал бар ғой, соңында аудардық қиялдаппен. Оның алдында біздің теңіз групп деген фансап тобымыз болды. Еріктілерден тұрады әлі күнге дейін біз байланыстамыз. Өмірімізде бір-бірімізді көрген емеспіз, бірақ бізді біріктірген бір ғана нәрсе, біз қазақ тілінде контенттің, қазақ тілінде кино, музыканың болғанын қаладық. Әсіресе кино ол қатты әсер етеді ғой, жасөспірімдерді, балаларды тәрбиелейтін, былайша айтқанда негізі ол бізде медиа, қазіргі жағдайда. Сол нәрсенің қазақ тілінде болғанын қаладық. Махамбеттің сөзі бар ғой, қара қазан сары бала үшін деп. Сол бізде сөйтіп тырыстық барынша. Мысалы мәзірлерді аударып бастадық. Осы ұйымға кіргеннен бастап менің көзім қатты ашыла бастады, мен критикалық ойлауым дами бастады. Өйткені бір нәрсе дұрыс емес, мына істеп жатқан нәрсе дұрыс емес деген сияқты ой келіп, жоқ біз бұны өзгертуіміз керек, біздің қолымыздан келеді деп солай бастап кетті. Қазір мысалы Мақсат Арзаман қазақ граммарының негізін қалаушы, біз сол фансап группта бірге жұмыс істедік. Мысалы қандай күшті, осылай қандай керемет жобалар шықты, қазақ граммар шықты, қазір қазақ бабыл бар. Ғылымның тілі емес деп қазақ тілін кемсітетін көп, бірақ енді соны жасайтын бізге ол үлкен салмақ, бірақ жасауымыз керек. Мысалы не үшін де осы подкастты бастадым, қазақша бір материалдың болғанында қаладым. Барынша енді сапалы қылуға тырысамын, бірақ кейбір жерде қолымнан келмей де жатқан шығар, бірақ та бәрі бастама және көш жүре бара түзеледі да солай. Сол себепті қазақ тілді контентті көрсеңіздер,
музыканы, білмеймін, кітап болсын, барлығын қолдауға тырысыңыздар. Мысалы, Раиса Қадердің Step Journey World баспасы бар. Қандай әдемі кітаптар шығып жатыр. Қазақ тіліндегі, мысалы, әдебиетті де шығарып жатыр. Бірақ ең басты фокус ол жерде шетелдік әдебиетті қазақ тілінде жасап басып шығару және соны балаларға жеткізу, иә. Қандай керемет жұмыс, мысалы. Сондай нәрселер жасалып жатқан кезде біз халық болып қолдауымыз керек. Біз, мысалы, дубляж туралы айтамыз, бірақ дубляжға баратын адамдар аз. Қанша, мысалы, айтасыздар, ой, контент жоқ, баратын жер жоқ, істейтін нәрсе жоқ, оқулық жоқ деп, бәрі бар. Тек соны шыққан кезде қолдау керек. Сіз қолдамасаңыз, біз қолдамасақ, ол қалып кетеді солай. Сондықтан, достар, қазақ тілді контентті, қазақ тілінде жаны ұшырып адамдар бір еңбек етіп жүрген кезде, оны міндетті түрде қолдауға тырысыңыздар. Солай. Мына жерде бір адай күйге кету керек Иә, ары қарай кеттік. Мен негізі, мысалы, біз екеуміз 2 жыл бұрын таныстық, иә? Иә. Мәссаған, 2 жыл өтті да. Біз 2 жыл бұрын құрылтайда танысқанбыз, иә? Иә, құрылтайда. Иә, құрылтайда танысқанбыз. Маған ұнайтын нәрсе сол КСАК-тың, қазақ студенттерінің Кореядағы ассоциациясы, қауымдастығы. Мен де сонда жұмыс істеймін. Әр жыл сайын құрылтайды өткіземіз. Құрылтайда біздер жастар жиналып, кездесіп, танысып, бір-бірімізбен білісіп, сөйтіп араласып кетеміз. Міне сол кезде Аружанмен танысып, содан бері әлі араласамыз. Солай өте қуаныштымын, өйткені мен бірден айтқам Аружанға, мен сенімен араласамын деп. Сол жаңа ойланып отырмын да, біз қалай сөйлесіп кеттік деймін, барлығы табиғи түрде болып кетті ма, әйтеуір ұзақ уақыт бойы біріміз танығандай. Болды, сол кезде таныстық, болды, содан бері сөйлесіп жүрміз да, сондықтан ойланып қалдым да. Бір кішкене бір андай болады ғой, аккорд нәрсе де болған жоқ, ешқандай бір мына қыз сөйлеспей қаламыз ба деген сияқты ондай да болған жоқ. Бірден сол күні сөйлесіп кеттік па, болды. Иә, мен Аружанға айтқам, мен сенімен араласамын дегенмін, өйткені білмеймін, бірден мен адамдарды, шынымды айтсам, ішкі интуициям жақсы, адамдарды тез танып қоямын. Және, мысалы, маған бір адам ұнамай қалса, мен айтамын, мен ол адаммен алыстан араласамын. Маған кішкене ыңғайсыздау деп айтамын да, сосын алыстан араласамын. Ал негізі мен өзімнің айналамдағы адамдарға өте қатты еліктеп өткізуге тырысамын да. Бірақ ондай болмасаңыз, сіз ондай болмасаңыз, уақыт және кейбір ситуациялар бәрібір електен өткізуге көмектеседі. Сондықтан қалай айтсам болады, бәрі уақыттың еншісінде дейді да. Сол өте қуаныштымын. Айналамда өте білімді, өте ақылды, сұлу, кәдімгідей табысты, мықты қыздар жүрді. Солардың қасында сен де сондай болуға тырысасың. Сол себепті орта ол әрдайым маңызды деп басқа бағытқа кетіп қалған деймін. Сол мен сұрағым келген, сен магистратураға Кореяға түстің, оның алдында Қазақстанда білім алдың. Енді біздің подкастта негізі білім, ғылым, саяхат, кітаптар, фильмдер туралы, музыка туралы сөйлесеміз. Осындай бір тақырыптарда сөйлесіп бастап кеткен сияқтымыз бұрында, мысалы, ең бірінші подкасттардан бастап. Сол осы тақырыптардың айналасында шоғырланамыз деп ойлаймын. Енді мен сұрағым келген нәрсе, сен Кореядағы магистратураға қандай баға бересің, және сен енді толыққанды осы процесті бітірдің. Және сен Аружанның бір ерекшелігі, ол тіл курсын оқымай бірден магистратураны бастап кетті. Ол қалай өтті, мысалы, қиын болған жоқ па? Академиялық тұрғыдан, мысалы, қиындықтар болса, сол туралы айтсаң, және қалай жеңдің? Не болмады деп жылап қалаймын. Қалжың, қазір бірақ осылай күліп айта аламын. Негізі осы подкастты бірден не істемеу керек деген заттарды айту керек сияқты. Магистратураға шетелге түскің келсе деген сияқты. Бізде енді бакалавриатта Корей кафедрасында оқығандықтан әрдайым, мысалы, 1-2 курстан бастап біз біліп жүрдік, осындай Корей үкіметінен грант бар. Осындай бағдарлама бар, 4 жыл бойы дайындалсан, документтеріңді, құжаттарын тапсырсан, түсу ықтималдығы жоғары деген сияқты. Әрқашан біліп жүрдік. Біз ең үлкен кафедраның плюсы осы болды деп ойлаймын. Ақпараттар бірден келіп жүрді деген сияқты. Және де сол себепті мен 4 жыл бойы осы магистратура үшін бейсаналы түрде дайындалып жүрдім. Бағаларының барлығын жақсы ұстап, GPA-ім жоғары болды, мысалы 100-ден 98 деген сияқты. Солай ұстап, барлық волонтерлық іс-шара бағдарламаларға қатысып, жұмыс істеп деген сияқты. Осы барлық құжаттарын, документін дайындап қойдым да. 4-ші курста тапсырам ба деп ойлағам, алайда ол кезде мен Hyundai'да жұмыс істеп жүргендіктен кішкене демалып, бір жылдан кейін тапсырайын деп ойладым да. 2021 жылы тапсырған болатынмын магистратураға. Менде ол кезде 5-ші деңгей болғандықтан корей тілінен бірден сертификатсыз, яғни тілдік курссыз сол сертификатпен магистратураны бастап кетуге болған.
негізі мен бұл нәрсені кейін келіп білдім, бірақ көп айтады негізі тілдік курста оқыған жақсы деп. Иә. Сол себепті кейде болады екен, мысалы сенде 2 сертификат болса топиктан, 4-ші деңгей мен 5-ші деңгей, 4-ші деңгейді бергенді көп ұсынады. Яғни 4-ші деңгеймен басқа документтер жағынан мықты болып тұрсаң, 4-ші деңгейді қорықпай беруге болады. Яғни тілдік курсты оқыған өзіне жақсы. Не себепті? Сен жаңа елге келесің, саған адаптация уақыты керек деген сияқты. Ал менің бұл қателік емес, мен ондайға өкінбеймін, бірден тілдік курссыз келгеніме өкінбеймін. Алайда болған қиыншылықтың біріншісі ол мен мамандық ауыстырған болатын. Аудармашыдан маркетингқа ауысып кеттім, маркетинг бойынша, яғни менде база болмады. Және де Кореяға келдім, бірден мысалы Кореяда бір ерекшелігі оқу негізі наурыз айынан басталады ғой. Яғни силабус ретінде қарасан, негізі олардың да өзінің жүйелері бар да. Наурыз айында басталатын сабақтар келесі 2-ші семестр күз айында басталады. 1-ші семестр наурыз айында басталса, соны сабақтардың жалғасы 2-ші семестр деген сияқты. Яғни деңгей бойынша да бөлініп кетуі мүмкін да. Ал мен қыркүйек айында келгендіктен ол кезде 2-ші семестр басталды. Яғни 1-ші семестрде көп оқып кеткен сабақтарды мен оқи алмай қалдым деген сияқты ғой. Сондықтан маркетинг жағынан білімім, базамның жоқ болуы өте қатты әсер етті маған. Корей тілін қаншалықты жоғары деңгейде білгенім, шынымды айтсам, қатты көмектеспеді. Себебі мен түсініп тұрсам да база жоқ, контекст білмеймін деген сияқты ғой. Ал мысалы анда менің шетелдік достарым болды, олардың бакалавриаттық бэкграунды маркетинг, сондай дата сайенс сондай болды да. И сол себепті олар корей тілін қаншақты білмесе де, олар сол мамандықты білді де. Сондықтан олар қатты қиналмады. Екінші қателік менде андай болды. Менде магистратураға түсу деген мақсатым, ойым болды. Алайда мен оны бір, шынымды айтсам, шетелде оқып көру үшін түстім да. Сол себепті былай мамандық таңдаудан және де университет таңдаудан қатты бір қызығып, бір талдау жасамадым келер алдында. Осыны негізі менің қателігім десем де болады, өкінетін нәрсе емес, бірақ та қателігім. Мысалы басқа адамдарға мен дұрыстап мамандық пен университетті дұрыстап таңдауын ұсынушы едім. Себебі менде өзім маркетингқа түсетінді білдім, маркетингті қаладым. Алайда қай универде қандай деңгейде, мұғалімдері қандай, профессорлар қандай екен қарамаған болатынмын. Менде ғылыми мақала жазу керек болды. Оны да түсер алдында ғана білдім, түсіп алып білдім деген сияқты ғой. Оны да қарамадым. Өйткені неге қарамадым? Себебі мүмкін мен бакалавриатта оқудан қиналмайтын деген сияқты. Оқудан қиналмайтынмын, ондай қиындық ештеңе болмайтын, профессорлар, мұғалімдерім бәрі жақсы болатын. Алайда магистратураға келгенде өкінішке қарай менің профессорларымның барлығы дерлік токсиктар болды. Мен өзім бірінші рет сондай токсик мұғалімдермен, профессорлармен кездестім деп ойлаймын. Маған кәдімгідей әсер етті, себебі сол оқуға түскеннен кейін, оқу басталғаннан кейін 2 айдан кейін менде ұйқысыздық басталды. Бұл академиялық стресстің кесірінен болған ұйқысыздық. Неге? Себебі мен алдыңғы жылы тамыз айында дипломымды алып оқуды бітірдім. Ұйқысыздығым бірден кетті. Мысалы мен ол кезде жұмыс ауыстырып жаттым, жаңа нәрсе, жұмыс табамын, таппаймын деген стресс болсын болмасын, диплом алғаннан кейін ұйқысыздығым кетіп қалды. Сондықтан бұны мен академиялық стресстің кесірінен деп білемін. Профессорлардың көбі токсик болғандықтан, және де барлық нәрсе маған қабаттас болып кеткен сияқты. Жаңа ел, адаптация, жаңа мамандық, жаңа орта. Әсіресе мен ол кезде көбінесе өзім жалғыз жүретінмін да. Ол кезде КСАК, жаңағы студенттер қауымдастығы, көбінесе Сеулда емес, жиналыстарын, кездесулерді Тэджон сияқты кайс бар қалаларда жасайтын да. Сондықтан мен бір қазақи ортада таппайтынмын қатты. Өзім де кәрістермен де сөйлесуге тырысып жүрдім. 1 жыл бойы олармен де сөйлесуге тырыстым. Алайда әсіресе магистратурада оларда барлық нәрсе оқу. Ал мен өзім балансты ұстаған жақсы көремін. Оқу кезде оқитын, қыдыру кезде қыдырғанды жақсы көремін. Ол мен баяғыда мектептен келе жатқан ұстанымның бірі. Алайда бұл жақта олай қалыптаспаған. Сол себепті мысалы мен кәріс өзімен бірге оқитындарға, и то олар үлкен болды. Көбі мысалы докторанттардан бірге болды ғой. Ден ерекше, Қазақстаннан ерекше, олар әртүрлі жаста да. Мысалы 70-ші жылдары болды, 80-ші жылғылар, 90-ші жылғылар деген сияқты менен үлкендер болды да. Оған келіп алып бір жерге барайық, қыдырайық, бүйтейік деп айта алмайсың. Олардың барлығының өзінің жұмыстары бар, ғылыми мақалалар жазу керек деген сияқты. Отбасы бар. Және де
сабақ кезінде де барлық профессорлар менің жағдайымды, басқа университетте қалай екенін білмеймін, но менің жағдайымды мысалы көбінесе болды, профессорлардың барлығы ғылыми мақала айта беретін сөздері, сендердің басты мақсаттарың ғылыми мақала сендерде өмір жоқ деген сияқты көп айтатын да. Сондай кездерде мен корей тілін жақсы түсінетін, өкінетін. Себебі олардың әр сөзі негізі өзі кәрістермен жұмыс істегендер, корей тілін жетік білетіндер біледі, обществосы негізі қандай екен. Оларда морально, ментально мықты болу керек негізі. Бұл қоғамда иә, қалып келсе, қоғамда араласқан кезде. араласқың келсе, өмір сүргің келсе, негізі білу керексің. Олардың қоғамы, ортасы негізі қандай екен, және де профессорлар оларды құдаймен тең Кореяда. Иә, Менің иерархия сезімім сияқты. бойынша да қатты болды. Сол себепті ментально жағынан да қиын болды деп айта аламын магистратураны. Және мен өзімнің жұмыстарым да көп болды, соның барлығы қабаттас болып кетті да. Сол себепті былай қорытындылап келетін кезде магистратураға түсер алдында мамандық пен университетті міндетті түрде дұрыс талдап қарау, және магистратура кезінде барынша көп нәрсені өзін жауапкершілікке алмау. Яғни тек қана сабақ болса және анда-санда қыдырып тұрсаң, ол да жақсы. Мен сияқты 4-5 жұмыс алып керек емес. Мен баста бірінші жылы жұмысымда 3-4 жұмыс, онлайн жұмыстарым көп болды да. Ал екінші семестрден бастап, яғни все деп барлығы шығып кетіп, тек қана сабағыма ғана фокус жасаған болатынмын. Және бағалау керек болса, шынымды айтсам, осы оқу жүйесіне келетін болсақ, магистратурада менің оқып жатқан факультетімде, оқыған факультетімде маған сабақтардың сапасы қатты ұнамады. Ана сабақтың пәнінің аты бөлек, мазмұны бөлек сабақтар көп болды да. Мысалы 10 сабақ оқысам мен 2 жылдың ішінде, соның бір 2-3-еуі ғана атына сай болды. Мысалы consumer behavior деген сабақ болды. Ол тұтынушының қалай өзін ұстау әдеті дейді ғой. Яғни кез келген жағдайда, иә, мінез құлқы деген сияқты зерттеу маркетинг саласындағы маңызды тақырыптардың бірі болды. Психология жағынан болсын, жарнама жағынан болсын, барлығына. Сол сабақ мысалы жақсы болды. B2B маркетинг деген жақсы болды да. Қалған сабақтар болды мысалы, аты маркетингқа қатысты, бірақ та сабақтардың барлығы статистика болып кетті да. Сонда мен маркетингтен ғана базам болмай, статистикадан да база керек болды да маған. Сол себепті маған қатты ұнамады негізі сабақ жағынан келетін болса. Былай жалпы түрде бағаласам, сабақ жағынан бағаласам 6-10, 10-нан 6-сы, ал былай магистратуралық 2 жылымды бағаласам 8-10. Себебі қаншалықты ирония болды да негізі, қаншалықты 2 жылым қиын болса да, магистратурада 2 жылым қиын болса да, соншалықты өзім армандаған заттарым орындалды деген сияқты ғой. Өмірім былай болады, бір шетіне дейін мені итеріп жүрді деген сияқты. Өзім де қараймын, мысалы галереяны қарайсың, бір күні жылап жүресің, бір күні концерттесің деген сияқты бар ғой. Дәл сондай да. Өзім ұқпаймын, биполярка дейді, сондай сияқты болып қалдым ғой. Өзім егер галереяма қарасам, сондай деген сияқты. Ал қазір мысалы 1 жыл өтіп кеткеннен кейін қарасам, общий жалпы магистратурама қарасам, қиналғанымды білем, не үшін қиналғанымды білмеймін. Бәрі өтіп кетті, бірақ та магистратура оқымаған сияқты. Менің миым солай қабылдайтын зат, соншалықты қиын болған соншалықты миым есіне түсіргісі келмейтін сияқты да. Блокирует дейді ғой, иә, ұмытып тұрады. Сол себепті өзімді бірақ та еске түсіргім келмейді. Негізі мен сол магистратура туралы көп контент салам ба, адамдармен бөлсем ба, мүмкін қызықты болады деп ойлайтынмын да. Бірақ та әзірше дайын емеспін деген ой әлі күнге дейін да. Мүмкін мүлдем салмай да кететін шығар, мүлдем ойынан андай кетіріп те тастайтын шығармын жадымнан. Соның өзінде де қазіргі сезім сондай да, мүлдем болмаған зат сияқты сезіледі. Иә, көп рахмет. Осындай негізі ішкі өте жеке нәрсе ғой негізі. Соны айтып бергеніңе көп рахмет еткім келеді. Өйткені бұл меніңше бізді тыңдап отырған тыңдармандарға да өте маңызды. Өйткені біздің тыңдармандардың арасында осы Кореяға оқуға түскісі келетін адамдар өте көп. Біздің тәжірибемізбен сіздер жай ғана таныс болыңыздар, бірақ сіздің тәжірибеңіз дәл сондай болады деген ойда болмаңыз. Өйткені адамның тәжірибесі әртүрлі және өтетін жолын, сезетін сезімдерін, көретін істерін түрлі болмақ. Әсіресе біз енді мысалы мына жаққа тілді оқып келдік. Бәрібір де мысалы мен келгенде менде ондай ой болған жоқ. Мен Корея қоғамына сіңсемін, мен Кореяда қаламын деген менде ой болған емес.
әлі де жоқ. Өзім бір бағытыммен кеткім келеді мысалы. Ал енді келетін адамдарға айтқым келетіні, академиялық стресс қатты болады, және әсіресе біздің орталық Азиядан келетін студенттер, олардың білім деңгейі мүлдем басқа. Және біз мүлдем басқа жүйемен оқыдық та, мына жүйеге үйренісу қиын болады. Енді мысалы тілді жетік білмесең, шынымен де ауыр болады. Тіпті білгеннің өзінде де қиын болады. Өйткені академиялық сөздер оларды бірден сіңіріп алу оңай болмайды. Өйткені сенде тәжірибе болмаса, мысалы мен бірден ағылшынша оқып бастадым осы магистратурада. Бір жыл бойы мен корей тілін оқыдым. Сол кезде кішкене бұл бағдарламаның кереғарлығы болған сияқты бізге. Өйткені менің миым корей тілін қабылдап үйреніп қалған кезде барып ағылшынша бастап кеттім. Сол кезде ағылшыным да қатты төмендеп кеткенін байқадым да, мен қатты стресс алдым. Өзімді ағылшынша сөйлей алмайтын адам сияқты сезіне бастадым. Және қазіргі күнге дейін менде мынандай ой бар, мен ағылшынша сөйлей алмайтын сияқтымын деген. Бірақ контентті болсын, академиялық мақалаларды бір 80, мысалы 70-85%-ын толық түсінемін. Өйткені бәрін бірдей түсіну ол мүмкін емес та, өйткені ол жерде сөздер өте көп. Сондай сезім пайда болды. Сосын қазақ тілінде де күшті сөйлей алмайтын сияқтымын. Өйткені подкастты тыңдаған кезде мен деп ойланып, қатты ойланып сөйлеймін да, сосын кішкене осы нәрсенің бәрі өзінің өздік бағаңа қатты әсер етеді екен. Бірақ негізі айтатыным, өзіме де айтатыным, сіздерге де айтатыным, бұндай нәрселердің сіздің өздік бағаңызға оңай әсер етуге жол бермеңіздер. Өйткені бұл нәрселер сіздің кім екеніңізді, сізге дәл оң немесе теріс баға беретіндей объективті нәрсе емес. Бұның бәрі жай ғана өміріңізде болып жатқан ситуациялар. Ары қаратай нәтиже қалай болатынын сіз білмейсіз да. Сол себепті өзіңізге мейірімді болыңыз. Мейірімді болмасаңыз қиын. Жаңағы бірақ та айтып кететін нәрсе, жаңағы Торғын айтқандай, негізі осы подкастты көбі оқығысы келетіндер, шетелде оқығысы келетіндер тыңдайды ғой. Және мысалы мен инстаграмда да оқырмағандардың көбі шетелде оқығысы келетіндер деген сияқты. Бірақ та жаңағы мен өзім тәжірибемен ғана бөлістім. Алайда это того стоит. Туралы затта негізі мен әсіресе қыздарға шетелде оқуды ұсынамын. Әсіресе біз сияқты дәстүрлі патриархалды ортада, қоғамда өмір сүретін елдер үшін әсіресе шетелде оқып көру керек деп ойлаймын. Көзін ашылады анаудан бұрын тұлға ретінде негізі өсесің да, кәдімгідей өсесің. Мысалы осы 2 жылдың ішінде менде ата-анадан сепарация болған сияқты. Одан кейін жаңағы өзіне өзін баға беру деген мәселелер кәдімгідей болды. Мысалы жаңағы айтып кеткендей, менде болған нәрсе сендерде де болу міндетті емес деген сияқты, немесе сендерде болған нәрсе менде болу міндетті емес. Мысалы бакалавриатта менде жақсы болды, мұғалімдердің бәрі жақсы болды деп айттым. Алайда магистратурада мысалы токсичный орта болды да. Алайда сол токсичный орта кесірінен мен өзіме деген сенімділігім түсіп қалды, өзімді ақымақ сезінетім да, мамандық ауыстырғандықтан ба ақымақ сезінеді екенмін. Содан кейін түсінген нәрсем, мен өзімді ақымақ сезінгенді кәдімгі жек көреді. Және негізі мен бакалавриатта мектепте де ешқашан біреумен өзім салыстырмайтын. Конкуренция деген нәрсені ұнатпаймын, ешқашан салыстырмайтынмын. Менде андай болатын, өзім мақсатым бар. Мысалы өзім мақсатым бойынша GPA андай балл алу керек болса, сол баллмен жүре беретін. Біреумен салыстырып ойбай, ана менен көп алып жатыр, мынау көп алып жатыр деген болмайды. Торғын айтып кеткен сөзге қосылғым келіп тұр да, жүйе әртүрлі. Сол себепті өзіңізді салыстырмаңыздар. Әсіресе мысалы Кореяға келесіздер, оқу жүйесі мүлдем әртүрлі. Жаңа айтып отырмын ғой, қиналдым, морально қиындықтар болды дегенмен де мен мамам да күледі да, Аржан сен семестр бойы жылайсың, бірақ соңында бағаларың жақсы ғой деген сияқты. Шынымен де мен бағаларым бәрі 95+ сондай болды. Жаңа мамандық, менде база болмады дегенмен де оқыдым. Алайда менде өзімді өзім салыстыру көп болатын да. Ең үлкен қателік шығар, мен өзімді кәрістермен салыстыратынмын. Ал кәрістер олар зубрит етіп бала кезінен үйреніп алған адамдар ғой. Олар отыра береді, сабақ оқи береді. Мына жақта келгенде мен бірінші көрдім, 1 қыркүйек кітапхананың барлығында орын жоқ. Кафеде орын жоқ, сабақ деген. Бірақ та біз білмейміз олар сабақты қалай оқып жатқанын. Және де әр адамның өзінің ақпаратты сіңіру уақыты бар деген, жылдамдығы бар деген сияқты. Мысалы мен мектептен бері және университеттен бері өзімнің бір қабілет ба білмеймін, өзім бар, аз уақыттың ішінде ақпарат сіңіре аламын. Және магистратурада солай болатын. Маңызды емтихандар, файнал экзамендар және де чон объем деген нәрсе болады. Ол
біздің Қазақстандағы бітірер кезіндегі 4-ші курстың бітірер кезінде госэкзамен сияқты. Ол 3-ші семестрде тапсырылатын экзамен. Мысалы, сол экзаменді магистратурада Кореяда тапсыра алмасаң, сен келесі семестрға қала бересің да. Яғни, мысалы, бізде грантымыз 4 семестр ғана қамтамасыз етсе, егер де сен жаңағы емтихан тапсыра алмай қалсаң, сен қалған семестрларда қалып қалған, өзің төлеу керексің деген сияқты. Сондай нюанстар көп болатын. Яғни тағы бір стресс түрі болатын да. Алайда, мысалы, мен сондай емтихандарға бір-ақ күн бұрын дайындалып өтіп кеттім деген сияқты бар ғой. Яғни мен өзімнің қабілетімді қаншалықты қай уақытта дайындалсам қандай нәтиже алатынымды білетінмін да. Алайда өзім қаламай бейсаналы түрде кәрістермен өзім салыстыратын. Және де маған ықпал еткен нәрсе, менің көршім 1-ші семестрде қытайлық болды да. Ол сабақ оқи беретін. 1 сентябрь, 1 қыркүйек сабақ басталды, оқи береді. Ал менің үй жұмыстарым, істеу керек задания барлығы қараша айынан басталды да. Ол 2 ай бойы сабақ оқи беретін. Сол кезде ол да грант иегері да мен сияқты. Сол кезде онымен салыстыратын да өзімді мен. Яғни магистратураға келіп, мен қаламастан осылай салыстырулар пайда болды да. Ойладым, мен де грантта оқып жатырмын, ол да грантта оқып жатыр. Мен ол сияқты кәдімгідей сабақ оқып жатқан жоқпын ғой, мен гранттан түсіп қалам ба деген сияқты. Сондай заттар көп болатын да. Барлығы қабаттасып кетті деген осы болды да негізі. Сол себепті шетелге түсетін адамдар, әсіресе Кореяға түсетін адамдар, өздеріңізді салыстырмаңыздар ешкіммен, және өздеріңіздің мақсаттарыңыз болсын. Ең бастысы, мысалы, 2 жылдан кейін не істейсіз, Кореяда қаласыз ба, жоқ па? Әрине, ол мақсат өзгеруі де мүмкін, бірақ та сізге бағыт ретінде болады да. Сол себепті салыстырмай, өзіңіз мақсатыңызға ғана фокус жасасаңыздар, біршама өздеріңізге жеңіл болады деп ойлаймын. Иә, рас, шынымен білім алу, Иә. ғылымға кіру, инемен қылып қазғанмен тең дейді ғой. Расымен өте оңай емес. Әсіресе сен шет тілде білім алсаң өте қиын. Бірақ қазір енді мысалы біз жұмыс нарығында да білімді және бірнеше тіл білетін, бірнеше тілді жетік сөйлейтін адамдарды көрген сайын сенде бәсекелестіктің қатты екенін байқайсың да. Сол нарыққа сәйкес жұмысқа кіре алатын адам болғың келеді. Сол себепті де осындай қиындықтар туып та жатқан шығар. Иә, бірақ әрдайым айтатыным, өзіңізге мейірімді болыңыз. Өйткені сіз өзіңізде жалғызсыз. Сіз өзіңізді қолдамасаңыз, сіз осындай қазір жастық шақта білім ғылым жинайтын уақытта білім ғылым жинамасаңыз, ол қиын болады. Иә, орта қатты әсер етеді. Мысалы, қателеспесем, Шәкәрім Құдайбердіұлы айтады, балаға қатты әсер ететін 3 адам бар. Ол ата-анасы, 2-ші ұстазы, 3-ші достары. Айналасында ортасы. Сонда осы жерде достарының әсер ететін күші қаттырақ дейді да. Сол себепті ортаңызды жақсылап таңдаңыз. Бірақ өйткені біз неміз ғой, әлеуметтік жануарлармыз, иә, мысалы айтқанда. Біз айналамыздағы адамдарға бәрібір де еліктейміз. Сол себепті өміріңізді жақсы жаққа өзгерткіңіз келсе, баланс табу маңызды, әрі сол балансы бар адамдармен араласу одан да маңызды сияқты. Солай. Иә, сен тойға барып келдің, иә, Қазақстанға? Иә. Қалай бардың? Болды ма келгеніме? Ой деп. Құдаша болдың ба? Иә, құдаша. Сендерді құдаша деп атайды екен. Иә, бізде құдаша болды деп айтады. Иә, бізде құдаша ол сол қыздар жақтағы әйтеуір қыздардың барлығы общий құдаша да, жалпы айтқан кезде. Ал сендерде дружканы? Иә, қыз жолдасты, біздер құдаша деп айтамыз. Құдаша деп айтады. Құдашақта бала деп айтамыз. Гүлім оралдық қой, ол маған жазды да, сен де құдаша болыпсың ғой, сендерді сөйтіп айта ма деп жіберіпті. Содан айтамын, жоқ, бізде айтпайды. Бізде қыз жолдас деп атады. Гүлімбибі, сәлем. 2 апта болды ма, 3 апта болды ма, келесі жұмысқа келдім ғой. Бірден жұмыс бастап кеттім. Жұмыс қайда Сарқыт. Сарқыт жоқ деп па. Қазір 2 аптаға демалыс алып барып келдім. Қазір жұмыс істеп жатырмын ғой енді. 2 аптаға демалыс алып Қазақстанға барып келдім. Өз Алматыда 1 күн болдым. 10 күн Семейде болдым. Ұзату да, той да Семейде болды. Менің осы ұзатылып жатқан құрбым, ол мектептен бері, 1-ші сыныптан бері құрбым. Сол себепті шығар, қыз жолдас болуым ерекше сезілді де. Кәдімгідей бір осы маған деген жақын адамның өмірдегі маңызды сәтін бірге өткізіп жату үлкен бір мәртебе, үлкен бір жақсы нәрсе сияқты көрінді маған. Үлкен қуаныш. Иә. Не деген бақыт. Иә, қуаныш. Одан кейін негізі маған той ұнайды. Той ұнайды, сондай бір айтады ғой, тойдан болатын қызық деген сияқты. Шынымен де маған той ұнайды. Осы жолы да соны көрдім.
маған кайф дейді ғой, сондай болды, шаршамадым. Және де барлық жақ, екі жақтың тамадасы да барлығы Кореядан келген, мынау мындай жұмыс істейді, андай жұмыс істейді деп шақырып, барлығы білетін шығар мен Кореядан келгенімді. Қызықты болды қызылтас ретінде. Бірақ та Қазақстаннан барып келгеннен кейін 3-4 күн ментально брейкдаун болдым ғой. Адамдарды көріп көріп десең шаршаған шығарсың. Жоқ, андай Қазақстанға қайтамын ба деген ой келді. Әрине. Мен ойлаған жоқпын, 2 апталық Қазақстандағы осындай менің демалысым осылай әсер етеді деп. 2-3 күн мен өзіме әзер келдім. Андай физически да и так да шаршап жүрдім, денем бәрі шаршап жүрді ғой, бірақ та ментально тоже шаршап қалыппын. Қазақстанға қайту керек ау деген ой келді да. Мен негізі Қазақстанға қайту туралы ол әрқашанда жүретін ой. Қашан қайтамын деп ойланып жүресің ғой. Мысалы, сен шетелде болғанда сен виза туралы ойлау керексің, үй туралы ойлау керексің, барлық нәрсе туралы ойлау керексің. Сол себепті еліне қайту деген ой әрқашан план Б деген сияқты жүреді ғой. Сол сияқты менде әсіресе оқуды бітіргеннен кейін де Қазақстанға қайту қайтпау туралы ой әрқашан жүрген болатын. Бірақ та қазір туған сіңлімді осы Кореяда оқығандықтан 1-2-3 жылда әлі қайтпаймын деген сияқты оймен соңғы рет тоқтаған болатынмын. Алайда Қазақстанға барып келгеннен кейін кішкене ойланып қалдым. Бірақ та шынымды айтсам, Қазақстандағы 10 күн, 2 апта андай болады ғой, жасымды сездіртті. Эйджизм қайда? Себебі өте оңай тақырып емес деймін ба, әсіресе менің ойымша бізде қыздарға қатты жасқа байланатын сияқты, қатты қысым қыздарға осы жас жағынан қатты көрсетілетін сияқты. Ешкім маған былай ойбай сен 25-ке толады екенсің, ойбай деген сияқты ешкім ауыртпашылық білдірмесе де, бір сондай атмосфера дейді ғой, сондайдан келген сияқты болдым. Себебі бірде андай ой болды да менде, үлгеріп жатырмын ба деген сияқты ой болды да Қазақстаннан келгеннен кейін. Уже 25-ке келемін, не істеп жатырмын мен деген сияқты ой болды да. Себебі сен шетелде жүресің, сен андай ойланбайсың да, үй алу керек, особо қатты ойланбайсың ғой енді. Кореяда мысалы үй алу керек деген ойланбайсың, мысалы машина алу керек дегенде ойланбайсың, күйеуге шығу керек дегенде де ойланбайсың деген сияқтылар, ондай да ойланбайсың да. Ал Қазақстанда жүрген кезде әсіресе өзімен жасты адамдардың барлығы 2-3 баласы бар, үйленген, күйеуге шыққан екенін көрсең, сен қаласаң да қаламасаң сондай ой туындайтын сияқты. Менде бірден туындады. Өзім шокта болдым сондай ойымнан. Себебі маған әрқашан жас деген әрқашан цифра ғана болатын. Ешқашан мен өзімді бір сол жастың ортасында, аясында бүйтіп байламайтынмын да. Ойбай сен 23-тесің, ойбай 24-тесің, не істеп жатсың, 18-тесің деген сияқты ешқашан олай өзіме қатал қарамайтын деген сияқты. Алайда білмеймін, 25-ке толатындықтан ба, бірден бір нәрсе істеу керек деген сияқты ой келді, немесе кешігіп жатырмын деген сияқты ой келді. Шынымен өзімді қызық сезініп қалдым. Және де бәрін сұрайтын әңгімесі, жігітім бар ма, жігітім болады ма, жігіт қашан деген сияқты. Сол да бір қалып қалған сияқты елестеді, өзін сезіндіреді да. Қарап тұрсам, бірақ та жеке тұлға ретінде дамыған, өзін мысалы оқуымызды да бітірдік, жұмыста істеп жатырмыз, бір жеке тұлғамыз ғой. Бір қарап тұрсам, мысалы мен үшін жігіт ол ешқашан бір менің бір жартым, мені толықтыратын адам ретінде емес та. Ол басқа жеке тұлға. Менің жақын адамдарым бар, сол жақын адамдарға плюс бір адам деген сияқты бар ғой. 2 жарты 1 бүтін деген әңгімені қояйық. Иә, ондай емес та, мен үшін жай ғана плюс тағы бір жақын адам деген сияқты адам да. Және болашақ отбасым деген сияқты бар ғой. Болды, басқалай олай бір үлкен мән бермеймін да. Алайда осы Қазақстанға барғанда бәрі сұрағаннан кейін шындап та ойлап қаласың да, бір менде бір нәрсе дұрыс емес па? Иә, болу керек зат па деген сияқты бар. Жігіт болу бір галочка ма деген сияқты сонда ойланып қалдым да. Сонда жігіт болмасаң, сенің қазірге дейін өзіңді дамытып жатқаның, былай ойбай ананы оқуым керек, мына шетелді көруім керек, мында баруым керек деген ойларың түк болмай қала ма дегенге дейін де жетті да. Содан кейін бірақ та 2-3 күннен кейін өзіме келдім әрине. Сон бірақ та сондай нәрсе болды. 2 апта маған солай әсер етті дегендей ғой. Рас, шынымен де Қазақстанға барған сайын, жалпы қазақша контентті, қазақстандық контентті көрген сайын сол жасқа қатысты қатты шектеулердің көптігін байқайсың. Әсіресе қыздарға да, ұлдарға да осындай әңгіме көп айтылады. Мысалы, болды бір оқу бітіргелі жатсың, 21-ге толдың, 22-десің, жігітің бар ма, қызың бар ма, қашан үйленесің деген сұрақтарды жай ғана әңгіме болсын деп қоя беретін сияқты. Бірақ бұл өте жеке сұрақтар.
иә менің ойымша. Және мен қазір мысалы 26-дамын. Былай қарасам, менде қазір кішкене мынандай нәрсе бар. Менде 25 жастан кейінгі сәл тоқырау бар сияқты. Өйткені айтады ғой, ширек ғасырлық тоқырау дейді, 25 жастағы тоқырау дейді. 25-тен кейін сен 30-ға 4 қадам иә жақын екеніңді білесің да, сосын вау, уақыт не деген тез деген ой келеді да, сосын артыңа қараған кезде мен не істедім, мен не бітірдім, мен қайда бара жатырмын деген ойларды ойлайсың да, кішкене соны уайымдайсың. Сол сәтте де мысалы айтады ғой, енді әке шеше енді балаларының жалғыз қалғанын қаламайды да, әсіресе, бірақ та оны кішкене экологиялық жөнді жолмен айтқан дұрысырақ сияқты, бірақ мүлдем айтпаған да дұрыс та шығар деген ой келеді. Мысалы менің анам мен әкем маған ешқашан ондай тақырыпты қозғаған емес. Мысалы сен қашан тұрмысқа шығасың? Мен мысалы Қазақстанда алдында бір қызық жағдай айтайын. Анам мен әкем тойға барып келді. иә Сосын айтады, мен айтамын, ойбай, кім тойына барып келдіңдер? Ей, мен осындай бір баланың тойына барып келдік дейді. Сосын мә, торғын, білесің ба, ол 2008 жылғы бала дейді. Мә деген сой мына жақта. Вау! 2008-де римді мектеп бітірдіңіз ба? Соны айтамын, қайда сығасыздар деп. Сосын осы туралы айтайын деп едім мен тыңдап отырған мектепте оқитын балалар болса және студенттер болса, өтінем қатты асықпаңыздар. Өйткені мына нәрсе бар, тайминг, уақыттың дәл сәтті болуы деген бар, иә. Мысалы сіздердің мысалы жарларыңыз, сүйікті адамыңыз екеуіңіз кездестіңіздер делік, окей, ол өте күшті нәрсе. Бірақ иә, біреуге кеш, біреуге ерте болады, ол да бар, оны да жоққа шығармаймыз. Бірақ ерте үйлену тенденциясы ол сәл қателеу ме деген ой келеді. Өйткені ол жерде сіздердің старттарыңыз бірдей болғанымен өмір адамды қатты өзгертеді, есейтеді. Сол сәтте фиништің кезінде, сол кезде сіздердің деңгейлеріңіз бірдей болмаса, бір-бірлеріңізді түсініспесеңіздер, немесе бір-біріңізден есейіп кетсеңіздер, бір-біріңіздің жаңағыдай қалай айтсам болады, өсіп кетсеңіздер бір-біріңізден, ол жағы өте қиын болады. Сол себепті айтады ғой, жақсы таймингта, жақсы уақытта, дәл сол уақытта жолықсын деп айтады ғой. Сондай нәрсені тілеймін, сәтті болуын тілеймін, бірақ ерте үйлену өте қиын сияқты. Өйткені білім, ғылым жинаңыздар, сабақ оқыңыздар, жұмыс жасаңыздар, қаржы сауаттарыңызды арттырыңыздар, бірақ ерте үй болуға аспаңыздар. және бұл жерде ең бастысы өзіңді тану ғой негізі. Мысалы сен мектепті бітіресің, мектепте ол өзіңді қатты танисың деп те айта алмаймын, себебі сен күнделікті бір сыныптастармен жүресің, сол бір орта 11 жыл деген сияқты ғой. Сондықтан мектептен кейін негізі өмір басталады ғой, өзіңді тану, өзіңнің ұстанымдарыңды білу, нені жақсы көресің, жақсы көрмейсің, қандай адам екеніңді, қандай травмаларың бар екенін деген сияқты ғой, мектептен кейін басталады. Сондықтан мен де айтқым келетіні, асықпаудан бұрын үйлену деген нәрсені қызық көрме. Бізде кішкентай қыздар көбінесе қызық көреді да. Романтизация көп. Иә, романтизация көп та, алайда оның артында қанша бір жауапкершілік жатыр, және де қазір өкінішке қарай қандай отбасыға баратынын да білмейсің деген сияқты ғой. Ал сен өзіңді танысаң, өзіңді білсең, және де өзің қандай шарттарға иә дей аласың, қандай шарттарға жоқ дей аласың дегенді нақты білсең, дайын болған кезде мысалы жарайды. Алайда бір ойбай не деді, күйеуім болады, ой мынандай шай құямын деген сияқты, сонда романтизациялайтындар көп та. Сол себепті романтизациялайтын нәрсе емес сияқты мен үшін. Яғни мысалы мен үйлену анау мынау деген қарсы емеспін, бірақ та ерте үйленуге қарсымын деген сияқты ғой. Ерте. Және де мысалы осы кезде мәдениет ерекшелігі де болады да. Мысалы Корея менімен жасты балалар, 2000 жылғылар, олар әлі бала. бакалавриатта оқып жатыр да, асықпай оқып, академиялық демалыс алып оқып жатыр. Бізде бір асығыстық негізі өмір өтіп кетеді сияқты. Кореяда ғой тез деген мәдениет, бәрін тез істеу. Алайда ол бізде сияқты да, қаттырақ бәрін тез сен мектептен кейін оқуға түс, оқудан кейін үйленген жұмыс істе, анау мынау деген сияқты бәрі бірден. Соны бір жағынан қарап ойлаймын да, жарайды 21 немесе 23 жасында үйленіп алдың, иә, анадан мен қанша жыл бірге тұрғансың ғой. Соны ойлансам мен деймін да, мен просто өзім бір андай бір нәрсені ұзақ уақыт ұнатпайтын адаммын да. Маған не деді, кішкене ортаны ауыстырып отыру керек, ананы ауыстырып отыру, мынаны ауыстырып отыру, сондай өзім адам болғаннан ба. Ойлап қарасам, ойбай, мысалы мектептен бері сөйлесетіндер бар, немесе мектеп бітіріп солай 18-21 жастарында үйленіп кететін адамдар, ана адамды өмір бойы көреді ғой деген ой келді да. Ал сен тұлға ретінде дамып үлгермейсің ғой.
иә өзүңдү билип үлгермейсиң, кичине өмүрдү көрүп үлгермей калатын сыяктысың да, жеке толук ретинде. иә Жарайт, мисалы күйөөңдө немесе айылыңда жакшы болуп, экөөүң да бири биринин ойлорун баары келишип, ортак максаттарың болуп көрүп жатсаңдар, ортак максаттарды орундап жатсаңдар, өмүрдү көрүп жатсаңдар, ол башка әңгиме, жакшы да. Алайда жеке өзүңдү таанууга жетпейт деген сыяктуу го. иә мысалы ерте үйленуге мысалы енді біз айтпаймыз ғой ойбай үйленбеңдер бүйтпеңдер сөйтпеңдер деп жатқан жоқпыз, тек қана менің айтатын нәрсем ол әркімнің өзінің тәжірибесі бар, әркімнің өзінің жүретін жолы бар. Иә, дегенмен де бірінші өзіңізді таныңыз, көріңіз, сізге не ұнайды не ұнамайды, сол шарттарды біліңіз, адамдармен араласыңыз, кездесіңіз, травмаларды жасаңыз өзіңізге. Сол травма арқылы сіз өзіңізді танисыз, сіздің шекараңыз осылай шекараңыз соғыла бастайды. Сөйтіп өзіңізді танып, білмеймін, енді бір жақсы формула деген жоқ қой, дегенмен де мен қазақ жастарының білімге, ғылымға бет бұрғанын өте қатты қалаймын. Және сол жолда жаңа ішкі тәрбиесі мықты, мәдениетті сондай балалар мысалы өссе, ол ертең қоғамда ізгі болады да. Кімге не жаса дегенді айтпаймыз, дегенмен де білімге, ғылымға бет бұру керек деп ойлаймын. Бізге сол қажет. Өйткені бізде негізі қоғам өзі сондай ғой, қысым жасайды ғой, Иә. әсіресе қыздарға қысым жасайды. Сол себептен кейбір адамдар қаласа да қаламаса да үйленуден басқа жағдай жоқ екен ғой, басқа нәрсе жоқ екен ғой деген сияқты ой келуі мүмкін да, сол себепті де үйлене салуы мүмкін деген сияқты бар ғой. Сол себепті бізде де қоғамдағы тенденцияны да өзгерту керек та, негізі жаңағы сен айтып отырғандай ғылым білімге қарай деген сияқты. Қара анау үйленіп жатыр емес, қара анау шетелде оқып жатыр, осы шетелге бар, ғылым үйрен, ізден, осындай мақалалар жаз деген сияқты тенденция құру керек деп ойлаймын да. Бізде анау үйленіпті, мынау құдалыққа мынандай келіпті дегеннен қарағанда, осылай біліммен жарысқан бізге жай ғана өзімізге ғана емес, халық ел ретінде де үлкен көмектеседі деп ойлаймын негізі. Иә, сол себепті шетелде білім алып жатқан жастар контент жүргізіңіздер, көрсетіңіздер. Тым мәселе романтизациялаудың қажеті жоқ, дегенмен де білім мен ғылым бар жерде соған ұмтылған жастардың өмірі мүлдем басқа деңгейде болатынын көрсетіңіздер. Және ғылымға, білімге бет бұру ол жақсы екенін осылай контенттеріңізбен таратыңыздар деп айтқым келеді. Бірақ әсіре романтизациялауға қажет емес деп ойлаймын. Иә. Сосын айтқым келген нәрсе, менің ойымша әсіресе ол қыздардың отбасына да байланысты деп ойлаймын. Жаңа ұлдардың да отбасы өте маңызды. Әсіресе қыздар көп естігенім ол проблемадан қашудың амалы ретінде тұрмысқа шығып кететін қыздар да бар екенін естідім. Өз көзіме көрдім. Бірақ достар, құрметті қыздар, ол проблеманы екі есе көбейтетін жол деп ойлаймын. Сол себепті егер қандай да бір қиындықтар болса, білмеймін, өз шекараңызды қорғауға тырысыңыз, бірақ тұрмысқа шығудың айтып тұр ғой, сіз тұрмысқа шығып жатсыз, сіздің өміріңізде тұрмыс көбірек болады деген сөз, иә, яғни быт көбірек болады деген сөз. Сол себепті ойланыңыз. Иә, кез келген қадам андай бір жақсылықтан жасалса, жақсы болушы еді, бір керекте немесе қажет, осыдан басқа амал жоқтан емес, шынымен де қалаймын, шынымен де осындай керек маған деген ой болса ғана, мне кажется, жасалу керек сияқты да. Негізі жаңағы сол қиналу туралы, проблема туралы менде сондай болған. 4-ші курста Hyundai'да жұмыс істеп жүрдім дедім ғой. Ол кезде менде онлайн оқу болды, және де жұмыс болды. Андай 2-3 сағат ұйықтап, сөйтіп жұмысқа барып сабақ оқып жүретін кез болды да. Бір уақытта 4 айдан кейін шаршап кеттім да, қиналып кеттім да. Сол кезде бірінші рет ойлаған шығармын, первый последний раз күйеуге шығу керек деп сол кезде ойладым мен, жаңа есіме түсіп кетті. Шынымен де андай қиналған кезде ойлайсың да. Сол кезде ойлаймын, адамдар сондықтан күйеуге шығады екен ғой деп сол кезде ойладым да. Себебі қиналып кетесің, не үшін қиналып ақша табамын, күйеуге шыға салмаймын ба деп ойлайсың да. Ондай ойлар өте көп. Иә, қазір қыздар рулет ететін заман деп жұмыс істеу керек. Иә, қаржы сауаты қажет, эмансипация ғой енді бізде қазақ қоғамында, менің ойымша қыздар да ұлдар да білімді бірдей алу керек. Мойындайықшы, шынымен де мойындайықшы, біздің қоғамда қыздар өте білімді. Иә, жігіттермен салыстырайық, иә, кешірім сұраймын, бірақ та кешірім де сұрамай ақ қояйын, иә, бірақ та расымен де қыздар өте білімді, алғыр, тапқыр, жоқтан бар жасайды, иә, мысалы білімде алып жатыр, шетелге де қыдырып жатыр, өмірін жақсы жаққа өзгертуге, өмірінің сапасын арттыруға тырысып жатыр, иә. Сол себепті, құрметті қыздар, өмір сапаңызды
жақсартуға тек еңбектеріңізді аямай жасай беріңіздер, және сол отбасын құру мәселесі болған жағдайда сол өмір сапаңыздың дәл сол деңгейде қала ма қалмай ма соны да ойланыңыз деп айтқым келеді. Мә біз бәрін тұрмысқа шықпаңдар деп айтып жатырмық қой. жоқ жоқ, жай ғана сол нәрсені айтқым келеді да. Өйткені білмеймін енді, мен мысалы қазір осындай жастамын, бірақ мен әлі отбасын құруға дайын емеспін. Мен осыны білемін да, өзім мен әлі дайын емеспін. Жоқ, өйткені мен әлде де білім алғым келеді, әлде де ел жер көргім келеді. И әрине, мысалы, ол нәрсе сен шектеп тастайды деген сөз емес қой, бірақ та мойындайықшы, отбасылық өмірін құрған қыздардың көбінің аяғына тұсау салынады, иә, амбициялары басылады. Сондықтан сол амбицияларыңызды баспайтын, мақсаттарыңызға жетуге көмектесетін, көмектеспесе де жолыңызға тұрмайтын адамды жолықтыруды тілеймін, иә, сіздерге. иә әмин деймін. Әумин. Солай, бізде андай не болып кетті ма, қалай айтса болады, білім, ғылым, сосын отбасын құру туралы айтып кеттік қой. соны айтамын. Иә, бірақ енді білмеймін, енді ол да айтыла түсу керек сияқты. Бір рет маған мен мектепке бардым ғой алдыңғы жыл, былтыр емес, осы жыл бар еді. Осы кешірім сұраймын, осы жыл барған екен ғой. Сол осы жыл мектепке ауылыма барған кезде бір оқушы сұрайды, сіз тұрмысқа шығуды ойламайсыз ба дейді. Ойбай деген сол. Сосын мен айттым, бұл біріншіден өте дөрекі сұрақ, бірақ сен сұрағансың, мен саған қазір жауабын берейін деп айттым. Дөрекі жауап беремін дедім. Жоқ, енді кішкентай қыз ғой енді. Сосын айттым, білім алыңыздар, сол баяғы білім алу, ғылымға бару деген әңгімені айттым. Және асықпаңыздар дедім, өзіңізді таныңыз, өзіңізді жақсы көріңіз. Сосын мысалы саған сұрақ қояйыншы, мысалы саған дәл сен сияқты адам кездессе, сен өзің сияқты адаммен кездесер ме едің? Мінезі жағынан, иә. Ал былай бэкграунд дей ма? Жетістік жағынан әзірше жоқ. Мен андайға сенетін сияқты тең-теңмен. Иә, тең-тең. Сол себепті де өзім ары қарай дами бергім келеді да. Маған да сондай дамыған күшті адам жолығу үшін деген сияқты ғой. Мінезі жағынан шынымды айтсам, мен өзім тік мінезді адаммын ғой. Намек анау дегенді жек көремін, барлығын бірден шешілгенін қалайын деген сияқты. Сондай адам керек та маған. Мен шынымды айтсам, молжын адамдарды ұнатпаймын. Одан кейін бүйтіп өзіне не керек екенін білмейтін адамдарды ұнатпаймын деген сияқты. Ұнатпаймын емес, менімен келмейді. Араласу қиын болады. Маған келмейтін адам бірі да. Ол ұлға да қызға да бірдей қатысты да маған. Сол себепті өзім сияқты мінез болса жақсы, иә, жақсы. Бірақ менен қарағанда кішкене серьезный болса, мен өзім шыбжыңдақпын. Сол себепті менше. Мен кездесетін едім. Мен ақылдымын ғой. Мен өзім жақсы көремін. Мен кездесетін едім. Маған мен сияқты адам жолықса, эмпат, адамдардың көңіліне қарайды, сосын бірақ өзінің шекарасында қоя алады, жоқ деп айта алады. Сосын мысалы, білмеймін, білімді, бірақ мен білім қатты терең деп айта алмаймын, әлі де тереңдеткім келеді. Өйткені бұл ғаламда бүкіл білімді жиып теру мүмкін емес, бірақ дегенмен де амалын жасауға болады, иә. Солай, сондай білімді жақсы адам жолықса деп ойлайсың ғой. Білмеймін, мен өзім кездесетін едім мысалы. Негізі, да, мінез жағынан мен реально өзіммен кездесуші едім, себебі негізі жігіт болса, мен идеальный жігіт болушы едім, да. Андай болады, вниманияны от души беретін, одан кейін керек нәрсені беретін адам болушы едім, да. Мен тыңдай алатын, проблемадан қашпайтын деген сияқты. Сол себепті маған да сондай адам керек. Иә. Вниманияны жақсы беретін, проблемадан қашпайтын, сондай адам керек негізі. Күштіміз ғой біз дейін. Жоқ, андай қалай айтсам болады. Енді өзін жақсы көресің ғой, өзін жақсы көруің керек. Сосын мысалы болады ғой, қыздар жазады ғой. Мен шынымды айтсам, құрметті тыңдармандар, сіздер тыңдап отырған шығарсыздар, мына екі қыз не әңгіме айтып жатыр деп. Бірақ бұл мен андай қатты ақылды подкаст жасағым келеді, бірақ та менде құрбыларыммен осылай ойнап күліп әзілдесіп сондай бір әңгімелерді жазғым келеді. Өйткені 10 жылдан кейін осыны біз қайтадан тыңдап отырамыз, осы кезде осының бәрі есімізге түседі. Өте салмақты болғанда қатты шаршатады екен. Өйткені мен өзім қатты салмақтымын, сол себепті шаршайды екенсің. Иә, әзіл айтып, осылай ойнап, жеңіл әңгімені де айтқым келеді, иә. Солай. Салмақты демекші, шынымен де әсіресе шетелде тұрғаннан ба, одан сайын салмақты болып кеткен сияқты, жауапкершілігіміз одан да көп. Сол себепті мен Қазақстанға барған сайын максимум бір айға барамыз ғой өзі. Сол кезде мен еркелеймін да. Ата-анама еркелеймін, барлығына еркелеп жүремін да, андай көбінесе
өзүнүн кичкентайларынын касында жүрүп деген сыяктуу, сиңдилери менен жүрүп, үлкөндөр менен жүргүм келбейт да, олардын проблемалары көп деген сыякта. А мен Кореяда и так да проблема жетип атыр деген сыякта. Ол жактагы проблемамды Казакстанда алып келгим келбейт да. Иә. Кичкене бир бала сыяктуу жүргүм келет да, бир айга болсун, бир 2 аптага болсун деген сыякта. Сол эсиме түсүп кетти да. Шынымен де мына жакта жүрсең, чет элде жүрсең салмакты болууга туура келеди да. Иә, өйткені Өзүң есею жалгызсың. керек, есею керек, өзіңді өзің алып жүресің. Иә, сенден башка эч ким ойламайт да сени. Иә. Мен алгач рет үй издегенде енді жатаканадан үйгө көчтүм го. Риэлтор деген баардыгына алгач рет бардым го. Мә, андай сепарация болуп сөз сепарация деген сыяктуу болдум го. Кәдимгидей сезилип, мә, риэлтор менен өзүм сүйлөшүп жүрмүн, мә деген сыяктуу бар го. 2 жыл бурун го сол. Сол кезде кәдимгидей бир үлкен нерселер иштеп сыяктуу көрүнөтүмүн да. Шынымен де ойлойм, чет элде болсо саган кәдимги мектеп да, сондуктан баганады баардыгына сунамын деген сыяктуу чет элде туруп көрүүдө. Сен өзүң жалгызсың, өзүңүн проблемаларыңды өзүң чечесиң, шынымен де өзүң жалгызсың деген сыяктуу го. Иә. You are on your own дейді ғой, Иә. реально да. Бірақ ол жақсы Иә. нәрсе. Сен өзіңді танисың, әрі сен өзіңнің әлсіздіктеріңді көре бастайсың. Иә. Қалай айтсам болады, сен өзіңді шынайы күйде қабылдауға тырыса бастайсың. Өйткені бұл жерде сенің әлсіздіктерің, сенің бір кемшіліктерің 10 есе үлкен болып көрінеді. Иә. Бірақ та шынымен де уақыт өте келе сол әлсіздіктерді де жеңе аласың да. Иә. Себебі мен Кореяға келмей тұрып, мен тревожный адам болады. 100% болатын да, мысалы. Кореяға келіп өзің жалғыз тұрасың ғой енді. Ол одан сайын асып кетеді. 200-ге дейін асып кетеді. Алайда сондай жағдайларда өзіне келуді үйренесің да. Қандай жағдайда сен өзіңді қалай ұстайсың, ол жағдайдан шығу үшін не істеу керексің деген сияқты сондайды білесің. Және мен Кореяға келмей тұрып, негізі андай жоспарсыз жүре беретін адам болатын да. Біреу бір жаққа шақырды десе ғана барамын деген сияқты бар ғой. Ал қазір жоспар андай мысалы сағат минутына дейін болмаса да, мысалы мен бір қалаға барсам, Пусанға барсам, мен алдын ала іздеп барам да, баратын жерлерін барлығын іздеп, сақтап, олардың пікірлерін оқып, қандай тамақтар қандай деген сияқты мәзірлерін барын қарап, ішін қарап деген сияқты. Ондай нәрсе менде болмайтын. Қазір мысалы сондай 2-3 жылдан кейін өзгеріп, тұлға ретінде кішкене өзгеріп, Қазақстанға барсам, Қазақстандағы ретсіздіктер, андай болады, кезекті ұстамайтындар, барлығы жынына тиеді. Ашуыңа тиеді кәдімгідей. Ашуыңа Сосын ана кезекті бүйтіп тіктегің келеді, құдайым ай, кезекке тұрайықшы деген әңгімені айтқың келеді да. Бірақ ретімен болған қалайсың, барлығы тез ретімен болған, жүйелі түрде болған қалайсың да. Сөйтіп үйренеміз. Одан кейін десеңіз барлығын Кореяға жібереміз ғой деп Иә. үйреніп келесің. Сол айтамын. Сен айтпақшы 25-ке Енді келемін. енді келесің ба? Иә, сол себепті бағана айтайын дегенім, менде әлі тоқырау болған жоқ қой. Мен енді келемін. Мәссаған, сен мүшелге кірдің ғой бірақ. Иә, мүшелге кірдің, сосын 25-ке толған кезде мүшелден шығасың. Иә, негізі, иә, мүшел жастамын. Мүшел жас қалай 12 жастан 13 жасқа кіргенде сезілген. Ол кезде мен врожденный порок сердца деп па диагноз қойып берген маған. Врожденный дейді ғой 12 жылдан кейін. Дедім бе? Рахмет дедім ғой. Сондықтан енді 24-тен 25 төте шүкір бәрі жақсы бола берсін. Бір нәрсе беру керек. Бірақ та көбі шатастырады ғой. 24-тен 25 мүшел жас емес, 25-тен 26 дей ма, көбі шатастырады. Бірақ неге 24-тен 25 қой? 2 жылдың да маңызы бар. Мысалы, мен Зейнеп Ахметованың видеосын көрген болдым. Сол кезде айтады, 24-те кіресің, өйткені сенің жылың ғой, дүниеге келген жылың. Мысалы, біздің қазақы жыл санауы бойынша сен кімсің? Мысалы, мен қоянмын. Сен ұлусың. Ұлу жылы сен, мысалы, қазір ол енді шығыс жыл санауы бойынша ол айдахар, иә? Иә, айдахар. Ауырды шеш. Сол айдахар жылында сен өзінің мүшеліңе кірдің деген сөз. А сол кезде мүшелден шыққан кезде сен мүшелден шыққан соң тойлайсың ғой. Бірақ 25-те де ол сен сақтық шараларын жасауың керек, мысалы, жаңағыдай садақа беру, адамдарға көмектесу. Ол қалай айтсам болады, ол жай ғана мысалы өзінің андай айтады, карма деп айтады біреулер, сол нәрсені тазалау деген әңгімелерді айтады. Бірақ ол жерде мына нәрседе сен жаның тазару керек та. Сол себепті сен сол сәттен бастап жақсы нәрселерді істей беруің керек, ке? Өте маңызды. Сосын киім беру керек деп естідім, мысалы. Киім дегенде киім емес, иә, бағалы зат, сондай нәрселерді. Мен ешкімге ештеңе бермеген сияқтымын. Мен тек қана көп сомада садақа беруге тырыстым.
сосын киім емес кітап берген сияқтымын адамдарға. Саған бағалы ғой кітап. Иә, мен жақсы көремін кітаптарды. Иә. Мен ең қымбат нәрсем ол. Сол айтқым келген нәрсе 2 жылда да сондай мені сақтау керек, сақтық шараларын жасау керек, сақ болу керек. Солай. Бірақ ол андай бір нәрсе болады, жаман нәрсе Иә. болады деген нәрсені ойламаңыз, жай ғана сақтықпен жүріңіз деген сөз ғой. Болды. Андай жаман нәрсені ондай миыңызға алып, өзіңізге шақырмаңыз. Осы нәрседен де құтылдым ғой деймін мен Кореяға келіп. Самовнушение деген. Менде қатты болатын. Жаман қатты болатын. Мен андай болады ғой. Өз-өзіме құрастырып алатын, содан қорқып жүретін деген сияқты. Немесе естіп алатын заттардан қорқып жүретін. Осы мысалы мүшел жастан мен қорқатынмын негізі. Кәдімгідей мүшел жастан, нет, мүшел жастан емес, неден қорқатынмын мен? 4 жылда бір рет келетін бар ғой. Высокосный год. Сондайдан Көпте қорқатынмын. жылы Да. дейді. Көпсе? Мен де қорқамын одан. Сол туралы көп айта беретін ғой, сондықтан қорқатындық, андай үреймен күтіп үреймен іздетін деген сияқты бар ғой. Кішкене сондай бір өзіме өзім нелер құрып алатын адам болатын да. Мына жаққа келіп кішкене түсіндік. Сен ойлағандай қорқыныш жоқ деген затқа келдім да негізі. Мен де мысалы 13 жасымда ауырған сияқтымын, иә, ауырған есімде, бірақ 24-ке келіп менде көшу болды. Мен Кореяға көштім оқу үшін, сосын менде ақыл тіс бар ғой, ақыл тістерім ауыра бастады. И соны мен емдеттім. Сондай кәдімгі өзгеріс болды менде. Сосын қалай айтсам болады, тұлға ретінде өзгеру әлі де жүріп жатыр да, ол өйткені өмір бақи жүретін нәрсе. Бірақ мен 25-ке толған кезде мен ләззат алдым. Өзімді күшті сезіндім, әлі де солай. Өйткені 25 мен үшін өте ерекше жастың бірі болды. Мысалы, тіпті мен 26-ға толған кезде, сол 25-те мен не сезінгенімді қорытындылау мақсатында 25-те түйген жерім деп Инстаграмға жазған болатынмын. 25-те соны оқып берейін. 25-те драма жоқ, 25-те сен өз өміріне, өз бақытың мен өз комфортына жауаптысың. 25-те сен қалыптасқан тұлғасың. 25-те сенің ойың тұрақталады. 25-те сен өзіңе ғашық боласың. 25-те шегі мен шеті жоқ әлемді танудан жалықпайтыныңды түсінесің. 25-те сен шекараларыңды нақ білесің. 25-те сен теңізден мұхитқа айналасың. Солай. Шынымен де Қазір мұхитсың ба деп. Соған келе жатырмын. Бұл сен 26-ға толғанда 25 туралы жаздың, иә? Иә, 25 жасымда түйіндеп, мен не сезіндім, маған қалай ұнады ма, ұнаған жоқ па, сондай. Негізі әр туған күн сайын осылай нүктесін қойып, жаңағыдай қорытындылап, не жетістіктерге жеттіңіз, не күттіңіз, не болды, қандай өзгерістер болды, соның бәрін жазып қорытындылаған дұрыс. Бұны маған құрбым айтқан болатын, психолог құрбым, Сары сәлем. Сол құрбым айтып, сөйтіп түсіндірген. Өйткені әр адам мысалы өзінің жасына нүкте қою керек. Өйткені көп адамдар айтады ғой, былай дейді, ой, мен өзімді 16-дағы адам сияқты сезінемін, мен 20-дағы адам сияқты сезінемін, маған өзім жасым сезілмейді деген әңгімелерді айтады. Бірақ негізі ол психологиялық тұрғыда, құрбымның айтуы бойынша, ол психолог, 4 жыл оқыған. Ол кісі айтады, негізі ол кішкене дұрыс емес нәрсе. Өйткені әр адам өзінің жасына нүкте қойып, өзінің жасына сезіну керек дейді. Сол себепті мысалы маған айтады, нешедесің деген, мен 26-дамын деп ұялмай айтуға тырысамын, ал Кореяға келген кейбір жастар 26, 27, 28-де болған жағдайда жастарын айтуға ұялатынын байқаймын да. Сосын маған сіз жас көрінесіз деген әңгімені айтатын болған жағдайда, маған ол комплимент емес. Өйткені мен айтамын өзіме, мен өз жасыма көрінемін. Сондай. Менде сол жаңа ойланып отырмын да, 25 енді қыркүйекте ғой туған күнім. Иә, құдай қаласа. Бұйыртса қорытынды жасасам, видео жасайсың ғой, видео. Жоқ, андай болып тұр. Шимай. Тұман мен шимай. Просто жаңа сол сенен сұрағанда сол да, нақтылап сұрадым ғой. Ол сенің 26-ға толғанда жазғаның ғой деп, 25-ші жыл туралы деп, сондықтан сұрадым да. Себебі қазір шимай. Неге екенін білемін. Өйткені мысалы мен қазір нақты не қалайтынымды білмеймін деген сияқты ғой. Әлі күнге ойланып жүрмін да. Бұл да тоқыраудың бір көрінісі. Сол шығар, әйтеуір бүйтіп шимай тұман ғана болып тұр да. Иә. Сол мүмкін бұйыртса жаңа жасым нақтылық алып келетін шығар деген ой. Бірақ достар, мынаны ұмытпайықшы, біз онсыз да тұрақсыз әлемде өмір сүріп жатырық. Нақтылық, тұрақтылықтың болуы, абсолютті тұрақтылықтың, абсолютті нақтылықтың болуы мүмкін емес. Сол себепті өтінемін, өзіңізге мейірімді болыңыз деп тағы айтамын. Шынымен де, әйтпесе біз өзімізге тым қаталмыз.
мен өзіме тым қаталмын. А, иә мен де қаталмын. сол мысалы айтасың ғой шимай болып тұр, солай болу да керек шығар бәлкім. иә Өмірім әрдайым жоспармен жүру деген болу мүмкін емес қой, өйткені өмірдің өз жоспары бар, иә. Адамның басы құдайдың добы дейді ғой. Мгм. Бірақ дегенмен де міндетті түрде бір үлкен мерзімді, ұзақ мерзімді бір жоспарлар болады ғой, бәрібір де сенің Мгм. ойыңда. Ол мүмкін емес қой, онсыз болмау. Сол себепті өзінің бір уақыт өте келе келеді ғой. Жай ғана отырып, айтар кеңесім, жай ғана отырып, жаз қағазға не ойыңа түседі соның бәрін. Сондай. Жаңа сен айтып кеттің ғой 10 жылдан кейін мына подкастты тыңдап жатсақ деген сияқты. Бағанада есіме түсіп кетті да бұйыртса сол енді қазір шетелдеміз ғой, біздің де мысалы енді басқалар білмеймін, сенің де менің білуім бойынша және менің де Кореяға сіңісіп қалу деген жоспар жоқ қой бізде. Алатымызды алып бұйыртса әйтеуір бір күні елімізге ораламыз деген сияқты ғой. Жақын аралықта болсын, ұзақ аралықта болсын. Сол кезде ойлап қалдым да бұйыртса қазір бұрындағы шетелге кетіп қалғандар қазір келіп Қазақстанға дамуына үлес қосып жатыр ғой. Сол сияқты біз де бұйыртса Қазақстанның дамуына үлес қосатын шығармыз деген үміттемін. Сондай ой келді да маған. Иә. Соны айтып қалайын деп, мүмкін 10 жылдан кейін тыңдаймыз. Иә, Қазақстанда бұйыртса. бұйыртса Біз дамуға көмектесіп жатқан кезде. біздің осылай жүргеніміздің өзі де Қазақстанның дамуына үлесін тигізіп жатыр. Қалай? Неге? Мысалы біз осындай контент жасап жатырық. Иә, Жастармен кездесеміз. Сосын сен Инстаграм жүргізесің. Аружанның Инстаграмы бар, ТикТогы бар. Ол жерде жай ғана мысалы ой қыдырып жүретін қыз емес, ол кәдімгідей білім мен ғылымды қатар алып жүріп, онымен қоса өзінің өміріндегі қызығушылықтарыңды да бірге алып жүруге болатынын көрсетеді. Сол көріністі Аружанның парақшаларынан байқай аласыздар. Мен сосын Аружанды белгілеп кетемін, міндетті түрде жазылыңыздар. Өте қызықты оқуға түсуге қатысты, Кореядағы өмірге қатысты ақпарат айтады, иә. Сол себепті иә, жазылыңыздар. Актерлар. Иә, актер, актрисаларды көреді, әртістерді, мысалы жұлдыздарды, неше түрлі корейлік жұлдыздарды көріп, кездесіп, олармен бірге суретке түсіп, видеолары да бар, сол парақшадан көре аласыздар. Өте қызық негізі. Мен де сол 10 жылдан кейін қалай болатынын қызық болып тұр да. Бірақ та мысалы маған біреу айтса, сен диванный критик болма, сен диванда отырған бір критик сияқты сыншы болып, ананы айтып, Қазақстанның дамуы туралы айта бересің деген әңгімені айтатын болса, сен өзің үлес қостың ба десе, мен айтамын, иә, мен үлес қосып жүрмін. Менің осылай оқып жүргенім, білім алып жүргенім, айналамдағы адамдарға өзгеріс алып келе алатындығым да бір үлестің есебінде. Тек қана біз андай үлкен миссия ретінде қарамауымыз керек қой. Мысалы қоқысты лақтырмай, қоқысты тек қоқыс тастайтын жерге тастаудың өзі ол бір үлес. Сондықтан айтады ғой, үлкен жол кішкентай қадамнан басталады. Сол кішкентай қадамдарыңызды жасай беріңіздер. Солай. 10 жылдан кейінгі торғын тыңдап тұрса, сенде бәрі жақсы деп ойлаймын. Солай. Сен не айтасың 10 жылдан кейінгі Аружанға? 10 жылдан кейін ба? Ойбай. Қалайсың десе? Не істеп жатсың деп. Үйің бар ма, машинаң бар ма деп. Жоқ, бұйыртса 10 жылдан кейін уже үйде болады, машинада болады, барлығы жақсы болады деп ойлаймын. Бірақ та 10 жылдан кейін мен андай болады сияқты, Қазақстанда да үйім, машинам бар, бірақ та әлі де шетелде жүретін сияқтымын. Басқа елдерде тұрып көріп деген сияқты. Бірақ та 10 жылдан кейін негізі сенен бөлек шығар бұл нәрсе. Жақын адаммен, яғни күйеуіңмен шетелде тұрып көргім келеді. Қазір өзім жалғыз тұратын тәжірибені өтіп жатқанмен, 2-3 жылда бұйыртса үй алып дегендей басқа да мансап жағынан да жетістіктерге жетіп, одан кейін үйленгеннен кейін басқа шет елдерде тұрып көргім келеді. Иә. Сондықтан Италияда демалып жатсаң сәлем деймін. Комо көлінің жағасында отырмыз деп есептейік. Иә, отырмыз. Жасай көшеміз ба? Десін. Солай көп рахмет саған келгеніңе. Негізі шынымды айтсам, мен байқаймын, достар енді байқап отырған шығарсыздар, бүкіл осы мен подкастқа шақырған қонақтардың көбі менің достарым. Айтып тұрмын ғой, менің ортам сондай күшті. Осылай айтатын ойлары көп, терең, сондай білімді, ақылды, сұлу, сымбатты, керемет қыз жігіттер айналамда өте көп. Сол себепті Аружан, саған бүгін келгеніңе, уақыт тауып
келгеніне көп рахмет айтқым келеді. Енді 10 жылдан кейінгі айтып жатқан ішіндегі бір армандарын, мақсаттарыңа жететініне мен толықтай сенімдімін. Сол жолда өзіңе мейірімділік танытып, қатал болмай, жақсы армандаған нәрселеріңе қол жеткізесің деген ойдамын. Әрі өмір сапан жақсара берсін деп айтқым келеді. Иә. Және осы орайда біз ең ұзақ подкастты жазыппыз. Біздің Мәссаған. 1 сағатта 43-44 минут дейді. Солай. Рекорд, достар. Айтылмаған зат қанша деп қой. Иә, айтылмаған зат қанша. Бұл достар соны емес, өйткені Аружанды мен тағы да шақыратын сияқтымын. Мен де айтып кеткім келіп тұр, бір осылай шақырғанына рахмет. Тойда тостайды. Иә. Шақырғанына рахмет. Және де бағана басынан бастап айтқым келген, негізі бұл подкаст туралы Торғын бізге қанша 1,5-2 жыл бұрын ба айтқан болатын, я 2023-24-те айтқан болатын. Шынымен де ашып бір кесе шай деп Инстаграмда бөліскенде шынымен де қатты қуандым. Бәрі өз уақытымен, ешқандай кеші ертесі жоқ, осылай өзінің мақсатына жеткеніне кәдімгідей қуандым, өзім құрбым үшін мәз болдым. Және осындай бастамалар тек жақсылық әкелсін, бұл сен жететін жетістіктердің ең кішкентайы болсын. Кәдімгідей бір топ. Бұл Қазақстанның несіне шыға алмай жатыр. Аурасында. Тост айтып кәдімгідей. Я енді бір жылап қояқ десін. Сол үшін алып қояқ деп. Бұл жақта мен. Қалжың. Бұл жақта судан басқа ештеңе жоқ, есіне ішті. Шайда жоқ. Жоқ, ештеңе ішіп жатқан жоқпыз дегенім ғой деп па. Қалжың, сондай жақсылық қана болсын деп тілеймін да. Маған шынымен де қатты қуандым. Осылай құрбыларым алдыға қойған мақсаттарына жетіп жатқаны шынымен де қуантарлық жағдай. Және бағанадан айтады ғой, достарым өзі сондай деген сияқты орта маңызды деп. Шынымен де маңызды. Мен де осындай Торғын сияқты құрбым барына қуанамын. Ойбай, бұл не деген мәртебе. Иә, сол себепті саған тек жақсылық деймін. Иә, көп рахмет. Достар, тағы да рахмет айтқым келеді Аружан саған, және біздің құрметті тыңдармандар, сіздерге де көп рахмет айтқым келеді. Өйткені біздер енді 2 айдан асты осы подкастты бастағаныма, бірақ сіздер тыңдап жүрсіздер, өзімнің тұрақты тыңдармандарым да бар, және мен танымайтын адамдар да маған жазып, сұрақтар қойып жатыр, пікірлер жазып жатыр. Өте қатты қуаныштымын. Және сіздердің бір лүпіл басқаныңызда жай ғана осылай хабарлама жібергеніңізде мен үшін үлкен қуаныш. Мен қатты қуанам. Және сол істеп жатқан нәрсем, дұрыс жолда жүр екен ғой, бір үлесім тиіп жатыр екен ғой, пайдам тиіп жатыр екен ғой деген ойға келем. Солай подкастты тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Бұл бір кесе шай подкасты. Бір кесе шай подкастының жүргізушісі мен Торғын. Және бізде бүгін қонақта Аружан. Иә, солай. Көріскенше күн жақсы. Барлықтарыңызды құшақтадым. Күндеріңіз сәтті өтсін. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.